Негізі қайдан проблем болып отыр? Ой, бай, мынау кісі. Бесінші класта жаттағанда сен шығып отырған көрдіңіз ба? Бір тамақтан аш жеген адамдар туыс болады екен. Мен ағам неғып отыр едім, энергиясы неғып отыр. Сол туалеттерді мемлекет туалет соқпай, мемлекет жұмыс туалет соқпай. Кетіп барасам, қазір мысалы $1000 тауып алсам деген сияқты. Енді сіз қалап отырсыз. Ол да арман ғой мысалы. Сіз қалайсыз мысалы? Бай болды, космосқа шуды қалайсыз мысалы? Мен медресе оқыдым ғой, не десем. Кішкентай кезімде медресе оқыдым, не қылдым? Медресе көрген дегендей. Армысыздар, құрметті көрермендер, мінекей екінші маусымның 12-ші, қателеспесем 12-ші серия келдік пе? Ақтаулық сериясы дейді. Ақтаулық сериясы. Ақтау ғой? Ақтаулық. Ең қызығы, сіздер сұрадыңыздар, біз жасадық. Сіздер сұрадыңыздар, тағы да бір қонақ болса, ерекше қонақ болса дедіңіздер, мінекей кеше Стамбулдан келдік, бүгін Омар Жәлелұлы ағамызбен бірге. Біз біттік қой, елдер сұрады да, Стамбулда неғып 10 күн бойы жүріндер деп сұрақ қой. Біз қонақ іздедік деді. Қонақ іздедік 10-шы күні емес, 9-шы күні. Таптық, ода Омар ағамызды тауып алдық та 10-шы күні. Енді бүгін келдік. Таптық қайттығы? Таптық қайттығы. Қош келдіңіз. Қош болдық. Омар ағамен оға дейін біз сыртынан танимыз, бірақ өмірде таныс болмағанбыз. Омар аға деген сөз айтты, дастархандас қалай деп айттыңыз? Табақтас болған туыспен бірдей деген. Туыс, бір тамақтан аш жеген адамдар туыс болады екен. Егер кімде-кім туысқандық қатынастан, достық қатынастан кете бастаса, қазақ ескертеді екен, ей, бір тамақтан аш жеп едік қой деп. Анау не қылды? Бұның себепшісі болған, айтып кетейік. Кәмшат Бекжігітова ханым, сол кісі Стамбулда. Кейбір кісілер, бұл кісінің аккаунты психология кетеді қой. Менің таныс психологым сол кісі деп ойлайды екен. Олай емес айтып қояйын, бұрысты болды. Олай. Кәмшат ханымға рахмет, Алла разы болсын. Жалпы мықты болды анау, мынандай негізі біз үйренбегенбіз ғой, дастархан алып келді. Біз енді жаңағы тарелкамызды қойып, Кәмшат ханымды енді білмейді ғой дейміз. Тарелка таратты. Сосын айтты, қой, кері жоқ, ортадан салып, әрқай салып жемесін, ортадан алып жесін деді. Солай айтты. Осы кісіні айтты, жаңағы туыс болып, сондықтан бір табақтан тамақ ішіп, біз қазір Омар ағамыз туыспыз. Басында ол кісінің айтқанын кіші түсінбей отырдық, кейін түсіндіріп берген кезде басқаша қабылдадық. Айтпақшы, бұл кісі Қуаныш Мырза нағашысы, Қарағанды. Бүгін өзіміз енді білдік, Қарағандыда некен, арғын екен ағамыз, қандай керемет. Ал Мырзалар, жалпы бір-бірімізбен танысып алдық, әдем болып отырмыз. Тақырымыз айтайық, рұқсат болса. Бүгінгі тақырымымыз мынау қазақта бай мен кедей деген жақсы ұғымдар бар, біреу бай дейді, біреуді кедей дейді. Мынау бай жаман, немесе біреу айтады, бай жақсы дейді. Біреулер айтады, кедей болған, ол кедейлікті ол Құдай маған сүйтіп жаратты дейді. Осы тақырып жөнінде үлкен бүгін әңгіме құрсақ. Негізі біз қай уақыттан бастап мынау байды осы уақытқа дейін көп жерлерде енді қарасаң, бай жақсы деп айтылған, иә, мысалы. Қазіргі мынау советтен кейінгі дәуірде уақытты есептейтін болсаң, бай жаман адам дейді мысалы. Қазір қоғамдағы. Осы жайында бай және кедей деген бір ұғымды ашып берекші бірінші. Ол кім бай деген? Жалпы біздің өзім түрік тілінде бай деген сөз бірінші деген мағынаны береді екен. Бірінші. Барлық жағынан бірінші. Мысалы, ең бірінші шыққан гүлді қазақ бай шешек дейді. Бай шешек. Бірінші шыққан. Шешек дейсіз ғой, шешек, иә? Көрдіңіз бе? Сонда мынау сонда қарап отырсаңыздар, бай біше дейді. Біше деген әйел, бірінші әйел. Қазақ айтады, әгі, тегін адам таз болмайды дейді, қазақ айтады. Сонда сөз бар, тегін адам таз болмайды дейді. Бұл жерде жаңағыдай бай болу үшін ол жерде интеллект, береке, еңбекқорлық, тәуекелге бара білу, көптеген қасиеттер болды. Көрінген адам, сол көрінген адам ол. Дәулетті адам бай адам емес қой? Жоқ, былай деген, байлық деген нәрсе бар. Енді ол, сонда ол байдың өзі екі түрлі болады. Байлық деген жалпы байлық. Ол, мысалы, қазақта сасық бай деген бар. Сасық бай деген кім? Сасық бай дегеніміз байлықтың не үшін керек екенін білмейтін адам. Ол, мысалы, сол байлықты байлық үшін жинайтын адамда ол сасық бай. Ал дәулетті адам дегеніміз сол байлықты өзінің жаны үшін жұмсайтын адам. Анау қазақ айтады ғой, малым жаным садақасы. Жаным арым садағасы дейді. Сонда дәулетті деген не? Ол кәдімгідей сол дәулет деген мемлекет дегенді ұғымды біледі ғой. Сол ол кәдімгідей сол байлықты не үшін керек екендігін білетін адам ғой.
Сондан байлық деген енді қазақтың көзі қарасығандай дегенде қазақ айтады. Бай жақсы ма, жаман ба деген сөзге қазақ айтады. Жемесе де май жақсы, бермесе де бай жақсы дейді. Ойба. Бермесе де дейді, ол сараң болсын тіпті. Неге? Өйткені байлық ол жетіскендік. Ол өмірдің өсуі, толуы, толқанды, жетілуі, қалыптасуы, ол былашқан кезде салтанат қой. Ана, мысалы, на француздың жазушылары айтады ғой, әгі, роскошь дейді ғой, салтанат дейді, ол байлықтан бастады дейді, өсіп. Мысалы, біз айтамыз ғой, император, императрица, корольдің сарайларын салтанат болды. Сонда қарасаңыздар, ол салтанаттың негізінде ол байлық жатыр. Ал кедейлік неге жаман дегенде Абай айтады, кедейлік кейде адамды хайуандандырып жібереді дейді. Біз бе? Ал анаушы, мен кедейін көбіне сұрасаң мысалы, кедей ол Құдайдың бергені дейді. Салшы, көбінесе айтып жоқ, олай емес. Мысалы, мен солай сүйтіп жаратты, маған берген жоқ дейді. Тағдырдың жазғаны. Яғни көбінесе, иә, өзінен былай айтқан ол жауапкершіліктен қашуы ма ол неден? Ол бұл былайша айтқан кезде мынау ақылсыздық қой. Жалпы, иә, біздің ақыл бар ғой. Ақыл деген нәрсе негіз не үшін берілген бізге? Ақ пен қараны ажырату үшін. Ақ пен қараны ажырату үшін осы ақыл берілген бізге. Сонда Абай айтады, байлықты жаратқан Құдай дейді, кедейлікті жаратқан Құдай. Бірақ сені кедей қылған Құдай емес дейді сөз. Саулықты жаратқан Құдай. Денсаулықты жаратқан Құдай. Ауруды жаратқан Құдай. Бірақ сені ауру қылған Құдай емес дейді сөз. Осылай деп ұғу керек дейді Абай айтады. Осылай деп ұқсақ жарар дейді да. Сондан мен өзім ойлаймын, бұл кім кедей болады? Ол өзін танымаған адам кедей болады да. Өзін танымаған, Құдайды танымаған адам кедей болады дейді. Өз танымаған дегенде былай түсінсек бола ма? Өзінің мықтылығын, қай жақтан мықты екенін, өзін зерттемеген, дамытпаған бол қалай? Мысалы, мынау сіз өзіңіз ойлаңызшы, мысалы Алла Тағала сізді жаратты да, Алла Тағала жаратты. Сосын, мысалы көп адамдарды былай ғой, істей алмаймын дейді да, істей алмаймын, қолымнан келмейді. Неге? Ана өз-өзін танымай тұр да. Мысалы, егер ол өзін таныса, оның өзінің бойында қаншама потенциал бар екенін, өзінің бойында тұнып тұрған қабілет бар екендігін көруші еді ол адам. Аға, осын сенімділік деп айтуға бола ма? Сенімділік деп айтуға бола ма? Сенім, иә, бұл жерде мындай нәрсе де, мынау сізге айтайын, но, кедейлік қайдан шығады деген кезде, қазіргі кезде жақсы бір сөз бар ғой, кедейлік ең бірінші ойдың кедейлігінен пайда болады дейді. Ойдың кедейлігі де ойдың тапшылығы, мидың тарлығынан сөз бе? Яғни мен осылай жаратты Құдай, сонда Абай айтады, ол Құдай біреуге беріп, біреуге бермейтін дейді, ол Алла қол саудагер емес дейді. Ойбай, дұрыс па? Осы жерде бар, өткенде неде талқыладық, мен оқып берейін, сіз осыны тапсырып беріңізші. Осы тура осыны айтады ғой. Және Абай, қателеспесем, Абайдың бұл біздің Абайдың 10-шы қара сөзі. Енді айтады, бала тілейсің, анау тілейсің деп келесі келеді, бір кез айтады. Және дейді, мал тілейсіңдер дейді. Құдайдан дейді. Айтады. Және мал тілейсіңдер. Неге керек қылайын деп тілейсіңдер? Әуелі Құдайдан тілемейсің дейді. Тілемейсіңдер дейді. Тілемейсің дейді. Құдай берді, сөйтіп айтады енді, Құдайын тілемейсің деді, бірінші қасиет сол деп тұр ғой енді. Тілейсің ал, тілесің, Құдай берді, бергенін алмайсың дейді. Осы не деген сөз? Құдай берді, бергенін алмайсың. Өте жақсы сөз. Енді Құдай, бізде мысалы есімдер бар, Құдай берген, Тәңір берген, Алла берген деген есімдер бар да. Негіз бұл есімдер өте қуатты есімдер негізі. Жаңағы біздің тақырымызды ашып тұр да. Құдай, негізі Құдай берді деген де бар. Құдай береді деген есімде жоқ қой, көрдіңіз бе? Яғни Құдай береді деп. Алла береді деп. Иә, болашақпен айтып тұрған жоқ қой. Келешекпен де сөз бе? Ол өткен шақпен айтты, Құдай берген дейді. Алла берген, Тәңір берген. Яғни мәселе не? Біз Құдайдың бергенін танымай отырмыз ғой. Біздің көп адамдар әлі күтіп жүр, Құдай береді деп негізі. А Құдай саған әуелден беріп қойған дейді, Абай айтады. Ол не берді дегенде саған ең... Айтады ғой, былай айтады ғой, қараңызшы. Байлықты берген, Алла берді, бірақ алмайсың дейді. Былай қарасаң, мен қазір сіздің негізі жауабыңызды жобалап тұрмын, бірақ бұл парадокс қой. Құдайдан мал тілейсің дейді. Тілейсің, Алла берді, байлықты, бірақ алмайсың дейді. Дұрыс айтады. Парадокс. Бұл ешкім қазір сұрасақ, мына бізде көріп адамдар, мен Құдайдан тілеп жатқан адамдар көп, қазір аффирмация деген шығып жатыр, карта желания деген шығып жатыр, там басқа нәрселер, визуализация шығып жатыр, жаман емес қой енді. Ол Құдайдан былайша айтқанда бір сұраудың бір түрі ғой. Сұрады. Бұл кісі айтады, мен енді Құдайдан күтіп жүрмін дейді. Бірақ Абай айтады, тіледің дейді, саған берді, бірақ алмайсың дейді. Алмайсың. Айтсаң бұл кісі күледі. Қалай мен алмаймын, мен жын емеспін ғой, берген дейді.
Осыны қалай? Осында айтады, абай айтады. Құдай не берді дейді саған? Бірінші дейді, күш-қуат берді дейді. Мал табу үшін қуат берді дейді. Өйткені қазіргі кезде осы сөзден алып, осы сөздің өзінен көп нәрсе шығаруға болады. Мысалы, қазір қараңыздар. Қазір күш-қуаты бойында тасып тұрған тепсе темір жүзін жігіттер бар. Қуатты, бірақ кедейді. Жоқ, конечно. Купа. Неге? Өйткені ана қуатты дұрыс пайдаланбай жатыр. Не үшін бергенін білмейді. Ана Крыловтың маймылын білесіз бе сіз? Крылов болғаныз ба? Сонда Крылов, мысалы, Крыловтың маймылы бар ғой, оған көзілдірік берген ғой, очки. Оның құйрығына тағып алғанда. Неге? Өйткені ол көзілдірік неге керек екенін білмейді. Не үшін берілетін? Оның не үшін көзілдіріктің не үшін тағу керек екенін білмейді ол маймыл, түсінесіз бе? Сол сияқты қазіргі кезде көп жігіттер мына бойында қуатты Құдай тағала не үшін бергенін білмейді. Көрдіңіз бе? Бұл жерде бұның феноменіне үңілсеңіз көп нәрсе шығады. Сонда қазақ айтады, қараңыздар, данышпан қазақ айтады. 12 мүшің сау болса, кедеймін деп айтпа дейді. Қазір 12 мүшің сау қаншама адам бар, кедеймін деп жүрді. Неге? Өйткені 12 мүшің сау адам кедей болу мүмкін емес деп тұр қазақ. Техникалық тұрда мүмкін емес деп тұр ғой. Мүмкін емес дейді. Енді абай айтады. Абай тіпті енді тек қана қуатты айтып кетіп қалса болушы еді, бірақ абай негізі ол жерде жауап тұрады негізі. Өте ақылды, және адамды орта жолға тастап кетпейді, арға жетеді дейді. Сонда абай айтады. Енді ол қуаттың да қуаты бар ғой. Енді мысалы жер қазуға болады да. Мысалы мен құрылыс техникумында оқыдым ғой, сонда смета деген болады бізде. Сонда бір куб метрдің мысалы құны 8 ақ тиын. А сен бір куб метрді мысалы күніне көп болса 2 куб, 3 куб қазасында соның сілең қатады да кәдімгідей. Сонда сен күніне 24 ақ тиын табасың. Неге? Өйткені сол қуат, сен ниетің дұрыс, сен ана жер қазып не тапқың келеді? Адал ақша тапқың келеді. Тапқың келеді. Бірақ сен абай айтады, қуатты орнымен жұмсай алмайсың дейді. Енді Құдай саған не берді дегенде, сол қуатты Құдай берген, орнымен жұмсайтын, үйрететін, жұмсауды үйрететін ғылым берді дейді. Оны меңгермейсің дейді. Интернет маркетингті үйренбейсің. Енді подтекст мен айтып тұр ғой абай. Ол кеше Мейірбек мырзаның бір жақсы жері, бұл сондай өмірлік қазақтың даналықтарын өмірде қолдануға не қылып жүр енді. Жаңа айтады да кейбір кісілер, абай тынапына болады өмірде қолдану қиын ғой. Былай деп айтсақ болады, бір қарындасым маған жазып тұр маған. Мен дейді, Инстаграм парақшамды жүргізіп жатырмын дейді. То есть жер қазып жатыр. Инстаграм парақшамды жүргізіп жатырмын, табысым нөл дейді. Нөл дейді. То есть қуат, енді қарасам, шынымен қуатымды жұмсадым, бірақ нәтиже алмадым. Шынымен де парақшасы бар. Енді парақшасы жоқ емес. Өзінше бір сатып жатыр екен, жаңағы крем ба сатып жатыр. Бірақ саудам төмен дейді да, жоқ дейді. Нөл теңге тауып жатырмын. Сенесіз бе маған нөл теңге тауып жатырмын. Осыны қарап бір жөндеп беріңізші дейді. Бұл біздің курс оқыған қыз екен. Біздің курс оқып жатыр. Курс сатып алған. Малдыс, жаман емес қой. Сөйтсем, басталғанына бір ай болды дейді. Мен әлі сабақты көрген жоқпын дұрыстап дейді. Айтам жаным ау деймін да, е айналайын анау типа қолым тимейді дейді ғой жаңағы жұмыстан табатыны нөл. Бірақ қолым тимейді дейді. Айтамыз жаным ау, бұл курс саған как раз таки осы бір парақша арқылы ақша табуды үйретеді ғой деймін да. Сонда абай айтып тұр ғой, сен құрдан құр қуып жұмыс істей бермесе ей ғылым үйренсе деп тұр ғой. Мынау мен сізге айтайын, мына Құдай себепке береді дейді да. Осы жерде керемет нәрсе бар, мәшһүр айтады, Құдай себепке береді дейді. Ол Құдай себепке береді деген сонда себебін кім қылады дейді. Құдай қыла ма, адам қыла ма дегенде мәшһүр айтады, жоқ дейді, адам қылады дейді. Құдай тек мусабиб дейді, себепті жүзеге асырушы дейді. А себебін сен өзің қылуың керек дейді да. Сонда бірінші не істеуің керек дегенде, бірінші қаст етуің керек дейді. Қаст дегенде? Қаст дегеніміз қалау қатты. Қасат мек дейді ғой. Қатты қалауың керек, мысалы бай болсам деп. Желание ғой, бір нәрсені. Иә. Қасықсам деп. Иә, екіншіден дейді. Құр армандап бай болсам деп, армандап жүрген адамдар көп. Бай болсам екен деп. Қазақ айтады, азатын ер армансыз келеді дейді. Азатын ер арманшыл келеді дейді. Жаңа құр армандайды да, мысалы кетіп бара жатсам қазір мысалы 1000 доллар тауып алсам деген сияқты. Жетіп қалады деген сияқты. Иә. Тез бірден түскен қалайды. Иә. Жоқ, қараңыз. Қараңыз, әдемі келе жатыр. Бірінші каст түркшеде шығады ана. Касты не дейді? Что-то имел в виду дейді ғой. Қатты қалау. Қалады. Бұмен арманның райзашы не енді? Енді сіз қалап отырсыз. Ол да арман ғой мысалы. Сіз қалайсыз мысалы. Бай болды, космосқа шығуды қалайсыз мысалы. Құр ғана арманмен қалып қойған адамдар бар. Сонда қазақ айтады,
азатын ер арманшыл келет дейді. Арманшыл деген құр қиялмен өмір сүретін адамдар. Себебін қылмайды. Себептің өйткені екінші компонентін жасамай тұрды. Бұрын менде андай не болатын, кешіріңіз. Анау студенттік кезде кетіп бара жатасың, ақшаң жоқ қой енді. Автобусқа жоқ болады, жай өтіп бара жатасың. Ана ойлайсың да, біреу қасы шығып қалады. Сөйтіп машина қағып кетейін деп отыр, мен ананы құтқарып қаламын. Сөйтіп оның әкесіге бір бай болып қалады, маған ақша берсе деп сөз. Сөйтіп сонда сценарийлер болады. Мындай болады аға бізде. Армандаудың ғана проблема. Анандай болады да. Мен медресе оқыдым ғой, жаз не деші. Кішкентай кезімде медресе оқыдым, не қылдым, медресе көрген дегендей. Сонда ана жазда неге апаратпыз, лагерь сияқты жаңа Құран жаттаймыз. Сонда балалар андай балалар көрген мен ше. Құранды жастықтың басында қойып қойсын дейді. Мына Құран бит сіңі дегенде жаттауға теңіл болады екен дейді. Сонда айтады, қазақтың мақалы күшті ғой. Азатын ер армансыл келеді, азатын қатын жанжалсыз келеді дейді. Сонда себебін, енді себебін қас дейді. Енді не керек дейді? Енді фиғыл керек дейді. Фиғылдан әрекет. Әрекет ету керек дейді. Құр армандаумен ол шешілмейді дейді. Енді әрекет ету керек дейді. Фиғыл керек дейді. Фиғыл да, ол да жеткіліксіз екен дейді. Енді үшіншісі не керек дейді? Мысалы, сен фиғыл ретінде барып тірелдің ана қабырғаға тұмсығымен. Әрекетпен барып тіреліп қалдың. Тірелдің. Сонда не істеу керек дегенде, үшінші амал ету керек дейді. Әрекет пен амал несі бар? Амал дегеніміз, екіні екі қосқан амал ғой. Амал дегеніміз есебін табу. Туф, мәке сізге комбинациялы көп болып отыр. Головкиннің удары сияқты, мысалы, сен раз-два нұра берсең болмайды деп тұр ғой. Жан-жағынан ұр деп отыр ғой. Иә, сен мысалы айтады ғой, амалын тап дейді ғой, әйтеуір. Комбинация сізде дегенсіз ғой. Амалын табу керек. Сонда айтады, себеп үшін нәрсені тұрады дейді. Ол қасд ету, яғни бірінші қатты қалау. Екіншісі дейді, фиғыл. Соған қарай жылжисың. Үшіншісі амал. Осы үшеуін қосылғанда адам себебін жасайды. Сонда амал деген әрекеттердің комбинациясы ғой басында, иә? Бірінші әрекет. Амалға ақыл керек. Әрекетке тек қана физика пока, иә? Иә, әрекет мысалы сен қаладың, кетіп барасың, тірелдің. Сол кезде сен амалын табу керек те оның. Көп адамдар мысалы беті қайтып қалады. Амал жоқ. Ол Абайдың жаңағы айтып отырған сөзі. Амал жоқ деген сөз осыдан шығады екен ғой. Амал жоқ дейді. Амал жоқ. Решением жоқ деп тұр ғой. Иә, амал табу. Не болып кетті мынау? Мысалы, негізі қарап отсаң. Біз бұның бәрін Америкада үйренейін деп отырмыз. Қазақ атамамыз тұр екен ғой. Омараға. Енді қарап жүрсіз. Жоқ, үш шарт. Адам кетті. Мынау кісі, бұл көрсіз. Бұл кісі ондай не ғой. Тәрбиелі жігіт, біз енді кеше неден біз анау сатып беріп қалған адамбыз ғой. Біз сөйлей береміз, бұл кісіні өзі не қалады, үндемей қалады. Бұл жаман аяғын жаман айтады, бұл кісіге дайындалды. Жазып отыр ғой, бәрін жазып. Бұл дайындап отыр. Ағана қараңызшы, айтып отырсыз, керемет кетті. Біріншісі, значит, Абай айтты, сенің құр бірінші қуат бар. Қуат бар. Енді қуатты орнымен жұмсайтын ғылымды меңгеру керек деп отыр. Дальше? Енді айтады, енді қараңыздар, ғылым бар. Бірақ ондай меңгермейтін адамдар бар да. Неге дейді? Өйткені саған дейді, Алла тағала үшінші берген нәрсесі дейді, сол ғылымның сөзін оқығанда оны түсінетін ақыл берді дейді. А сен ақылыңды қайда жұмсап жердің дейді. Сонда адам ақылын жаңағыдай ғылымды меңгерудің орнына құлқын тамағы үшін оған қайда жұмсайды? Өсекке, айбатқа, патрон іздеуге, ренжуге. Неге, топ құруға, өсек айтуға, уайымдауға. Біреудің өмірін қарап инстаграмда отырып лайк басуға. Комментарий жаман комментарий жазады. Міне, сонда адамның жаңа осыдан кеп, Қуаныш мырза, кеше сіз айттыңыз ғой, адам бұл мал тап, осыдан кеп шығады. Түх, келеміз бұл. Міне, көрдіңіз бе? Сонда ол біз батыста бір сөз келді ғой, сен егер ақылды болсаң неге кедейсің дегенде біз күлдік қой, ол бізге қатысы жоқ, ол бізге лайық емес, ол батысқа айтылған. Американдықтардың әдемі сөзі бар ғой. Иә, біз сөйтіп айттық қой. А шын мәнінде Абай айтып отыр. Абай айтып отыр. Егер сен осының бәріне адам қалай жетеді деген кезде жоғарыдан бастайсыз ғой, ақылмен жетесіз. Сонда Абай айтады, келеді жаңағыдай. Ол ғылымды оқыса, то есть бұл жердегі ғылым деген нәрсе біздікіндей құрдан-құр практикалық мәні бар нәрсе ғой. Ол ғылымды оқыса, ұғарлық ақыл берді, жасы айтқандай. Қайда жіберді, кім біледі дейді ақыл. Қайда жіберді сен ақылыңды? Вопрос. Сонда анау адамның ақылы позитивті, креативті нәрселерге емес, бос нәрселерге жұмсап жүретін ғой адам. Ал ақыл деген ол бір-ақ нәрсе, ол энергия. Сен егер энергия шектеулі. Иә, шектеулі. Сен оны мысалы бос нәрсеге жұмсап жүрсең, онда сен жаңағы созидательный нәрсе сен емес, ойланатын нәрсе сен емес. Иә, креативті нәрсеге ақылың жетпей қалады да, энергияң жетпей қалады. Қараңыз. Сенікі дейді, оны жаңағы алдап алмақ, қулық салмақ кетеді. Көп адамдар неге? Көп адамдар ақылын дұрыс жұмсамағаннан кейін ақылын енді ақша табу керек қой. Ақша табу күн көріп не істейді? Қулық салмақ, адам салмақ, тіленіп. Көрдіңіз бе? Адамды кәдімгі сиыр сауғандай адамды сауады екен.
энергиясын басқа жаққа жұмсайды. Жоқ, мен қара, ерінбей еңбек қылса, абай айтады қарашы, ерінбей еңбек қылса, түңілмей ізденсе, кім бай болмайды дейді. Орнын тауып істесе дейді, амалдары көп, камерасы көп болса дейді. Кім бай болмайды жаңағы. Таргетіңді дұрыс настройка жасасаң, дұрыс оферлерін жасасаң, call to action жасасаң деп отыр жаңағы. Орнын тауып істесе, кім бай болмайды дейді. То есть абай бай болуды бір андай бір феномен қып тұрған жоқ қой пайды. Сөйтіп бұл қара, анау өзі өзі келетін нәрсе ғой деп тұр ғой сол жаңа әрекет. Оның дейді саған керек жоқ дейді саған жаңағы. Саған анау жаңағы негізі байлық саған керек жоқ қой дейді да. Еңбек етіп. Сенікі дейді қараңызшы жаман айтады. Біреуден қорқытып алсаң, алдап алсаң, біреуден жалынып алсаң, біреуден алдап алсаң болғаны іздегенің сол дейді. Ой, не болды мәке? Вот не дейсің енді. Абай нокаут жіберді. Жоқ, негізі сонда бар ғой, аға қараңызшы. Абай мен өткенде де мәкеңмен отырып осы тақырыпты ақылдастық та не қылдық. Біз қазір Абайды танымаймыз деп айта алмаймыз ғой. Ана Абай танимыз ғой. Бірақ неге рұқсат болса мәке сұрайын. Неге біз Абайдың тек қана жаңағы несін тәрбиелік мәні бар. Тәрбиелік мәні бар ғой, байдап айтсақ. Рухани деп жағын алайық та. Неге сол жағын ғана біз дәріптеп алдық та, танымай алмай қалдық. Осы бай болу. Өйткені кәсіп жағын дейікші. Өйткені қараңызшы, аға маған не бер өткенде дұрыс деп айтты. Абайдың 45 қара сөзі болса, кемі 15 мың табиғатында. Кәсіп ету, қолөнер іздеу, білесің бе, қалай Абай 3-ші, 4-ші қара сөзінде қалай үйретеді Абай. То есть 3-тен 1-і Абайдың, біреуі бар рухани, 3-тен 1-і осы именно кәсіп жасауға, енді біздің кіне емес, бизнес емес, міндетті түрде бұл қолөнер үйрену итермелейді. Аға, неге біз оны байқамай қалдық, өтіп кетті ғой. Ол былай ғой, жігіттер. Біз оны еще бар, трейсерлерін іздеп кеттік қой, ағам жер тұрғы бәрі. Ол былай ғой, жігіттер. Мына көп адамдар ойлайды да, мысалы, мына рухани байлықты біз совет үкіметінің негізі совет үкіметінің несі ғой бұл? Теріс идеологиясы да. Рухани байлық жақсы, материалдық байлық дегеніміз түкке тұрмайтын нәрсе дедік біз. Шын мәнінде мынау қазақта негізі философия прагматикалық философия. Прагма деген сөз пайдалы да. Мысалы Абай не пайда деді ғой, Абай үнемі айтады, Абай не пайда. Өмірді қолдана алмайсың дейді. Жоқ, не пайда дейді да. Мысалы сен мысалы философия айттың ба, ол пайдалы болу керек. Қараңыз, пайдалы деген сөз значит ол өмірде қолданылатын, қолдану керек. Мысалы сонда қараңыздар, біз мысалы жан мен тәннен тұрамыз ғой. Жан мен тәннен тұрамыз. Енді Абай айтады сонда. Тән ішсем, жесем, ұйықтасам дейді, оны құмарлықтар дейді. Жанның құмары көрсем, білсем дейді. Жан тән дейді, жанның қонақ үйі дейді. Уақытша тұрады. Енді біз егер дейді, жанға ішсем, жесем, ұйықтасам бермесек дейді. Ол жанға қонақ үй болуға жарамайды дейді. Кетіп қалады. Түсінесіз бе? Сондықтан біз әлгі бұл жерде материализм жаңағы идеализм деген бір жаман нәрсе бар ғой, қолдан жасаған. Ол шықпайды. Бұл жерде өмірдің бұлжымайтын темір тәртібі туралы айтып отырмыз біз, түсінесіз бе? Сонда Абай айтып отыр. Сен адам болу үшін дейді, адам болу үшін бірінші сен анау өзің материалдық жағдайыңды шешіп алу керек дейді. Түсінесіз бе? Материалдық жағдайды шешу керек. Неге? Өйткені Абай айтады жаңағы, баланы оқытқан жақсы дейді. Оқытқан да жақсы дейді. Баланы дейді, түркі танырлық таза ғибадатқыларлық түркіше оқыту керек дейді. Одан кейін дейді, ашап ішуге мал керек дейді. Асап ішуге. Иә, мал керек дейді. Неге? Өйткені аш адамда ақыл болмайды дейді. Аш адамда ақыл болмайды дейді да. Мынау ағайын арасындағы дейді, араздық, жаңағыдай ұрыс, кикілжің, осының бәрі малдың жоқтығынан дейді да, кедейліктен дейді. Жоқ, Абай уже түсіндіреді ғой жаңағы не деп. Мынау айтып жатқан пайдалы бол деген сөз, мысалы кез келген жаңағы Эрик Рис болсын, жаңағы Питер Тилдің кітаптарын оқысаң, америкалық шы, айтады, стартап болсын, кез келген бизнес басталған кезде ең бірінші басқалары қандай пайдам тигізеді деген сияқты сондайдан бастайды дейді. Яғни аудиторияңды былай айтқан кезде пайдасын шешу, біреудің проблемасын шешу дейді да. Ол тақырыпқа біз келеміз. Сонда қараңыздар, Абай бүй деп айтады сонда байлық туралы. Байлық деген нәрсе ол бізде бір айту, ол жазушы, өнер адамы кедей болу керек деген әңгімелер айтылды ғой. Бұл Мұхтар Мағауинді ол ақымақ әңгіме дейді да. Ол ақымақтардың әңгімесі дейді. Неге? Өйткені дейді ол сен шығармашылықпен айналысу үшін дейді, сен көңілде тыныштық болу керек дейді. Мысалы кімді
айтады мысалы, ол жаңағыдай советтік идеология деді, ол жаңағыдай адам кедей болмаса кітап жаза алмайды, ол қайғыру. Өткен Жириновский бірді айтты ғой, түрмеге отырғыз керек. Қазіргі жазушылардың не шықпайды? Материалы шықпайды, өйткені олар қазір түрме көрмеген дейді. Иә, иә. Сондан ол сол сондан бұл жерде былай мәселе де Абай би деп айтады байлық туралы. Сөз түсінетін адамға осында бәрі бар. Сұлу аттың көркі жал дейді. Көркі жал. Мысалы, жалын қырып тастасаң, ат сұлсыз болып қалады да. Қазір мысалы, жүр ғой видеоларда аттар. Жалдар желтілдеп, жібектей таралған, сұлу болып тұр да. Сондай. Сұлу аттың көркі жал, адамзаттың көркі мал дейді. Егер сөз түсінсек, мысалы, сөз түсінсек, бәрі бар да. Яғни ол адамзаттың көркі дейді. Адамзаттың көркі мал. Өмір сүрген кісіге дәулет қызық бала бал дейді. Дәулет қызық бала бал дейді. Міне сонда қарап отырсаңыз, жігіттер былай ғой. Абай нені айтып отыр? Абай мысалы айтып отыр. Адам бол мал тап деген кезде жаңағы бірінші сен сол ақылыңмен, өзіңнің ақылыңмен өзіңді танып, мал тауып өзіңнің абыройыңды сақта деп отыр ғой. Өйткені қараңыздар. Шәкерімдік айттыңыз ғой сіз өткен әрден бетті. Енді қараңыз, Абай би дейді. Люмпин деген сөз бар да, люмпин деген сөз бе? Люмпин пролетариат дейді ғой. Люмпин деген қазақша тақыр кедей. Шықақ-лағы жоқ. Люмпин. Мысалы қазақта люмпиндер болмаған. Ең кедейінің өзінде мысалы 100 қой болған. Иә, сонда қараңыз, енді совет орыстардың колониясы келіп, большая линия, малая линия, горькая линия деп қысып тастады ғой қазақты. Малдың бәрін алып. Бәрін сол кезде қазақ аза бастайды да. Сонда Абай айтады, қалай адамның құнсызданғанын Абай көрсетті. Сонда Абай айтады, өз үйіңнен тойырға қолың қысқа. Үйінде тамақ жоқ. Өз үйіңде тойырға қолың қысқа. Ас берер ауылды іздеп жүрсің босқа. Бір жілікпен бір аяқ қымыз берген, дереу сені жұмсайды бір жұмысқа. Көрдіңіз бе? Сонда Абай айтады, адамның құнсыздануы дейді. Яғни адам өзінің жаңағы ақылымен өзінің материалдық несін қамтамасыз етпесе адам құнсыздана бастайды дейді, ол сен көрінгеннің қолжауына айналасың дейді, көрінген сені жұмсай бастайды. Сонда Абай айтады, қалай адам неге жеті жарғыда адамның құны негізінен 100 жылқы. 100 жылқы, да? Сонда Абай айтады, 100 жылқы алты жақсы болған басы бір табақ ас болады оның құны дейді. Ой-ой, жаман айтты мынаны, мәссаған дейді. Кезінде жеті жарғының біз енді Қасым хандардың несіне кетті ғой, келді. Тәуке хан кезінде. Кезінде мына адамды біз өлтірсек, Құдай берсін, 100 жылқы беруіміз керек еді. Иә, құны. Құны сонда еді ғой. Сонда бір табақ аса сатып алдым деп тұр ғой. Иә. Мәке не болды? Әне. Ал. Сонда анау қазақта өзі сәлемдескенде, мысалы біз қазақтың данышпан ғой. Мысалы біз ешкім сәлемдеспейді олай. Негізі былай сәлемдесу керек. Қазақ мал жанамын ба дейді. Малды бір шорын қойып отырды. Яғни сырты түк, іші боқ малды бір жорын қойып отыр. Неге дейсің? Ол қазақ нақмақтығын емес. Ол мал жанының сақтап қалуының шарты. Яғни біріншіден, мал сенің ыстықтан, суықтан сақтайды, жаныңды физикалық тұрғыдан. Екіншіден, сенің абыройың сақтайды. Шәкерім айтқан болсын, иә? Шәкерім айтады, мақтан үшін мал жейме, жан үшін жей дейді. Қазаққа көз сүзбесінің қамы үшін жей. Арын сатпа, терін сат, адалды ізде. Адалдық, ғибадат, ар үшін жей дейді. Сонда қарасаңыздар, ол мал деген нәрсе, ол адамның жанының сақтап қалу шарты да, малым жаным садағасы деген сол негізіне. Өйткені сонда мал біріншіден жанды, адамның жанының ыстықтан, суықтан сақтайды. Қарасаңыз, осы толтырайшы, бізде қазір Құдайға шүкір медицина дамып жатыр. Медицина дамып жатыр. Өзіміз енді қасымызда кәсіпкер болғаннан кейін, қасымызда кәсіпкер адамдар көп. Мысалы үшін байқаймын, мысалы үшін Алтайда бір тісті барып не болып көрініп тұр ғой, қазір Рамазан басталды, Рамазан алдында тісті бір тазалаған жөн, өйткені қарын ашпаған кезде өзі иістенеді. Болмаса Алтайда бір рет барып, болмаса бір жылда бір рет барып, бір 2000 доллар, 3000 доллар чекап жасалады. Сіз Түркияда жүрсіз, білесіз ғой. Сонда жағдайы бар адамдар сол чекап жасамай жүр ғой. Сонда бұл малым жанның садақасы дегенге амал қылмай тұр ғой. Амал. Ол былай дейді, оларды Абай айтады, олар малға достар дейді. Ойбай, иә. Малға дос деген ұғым бар қазақ Абайда. Абай айтады, малға достың мұңы жоқ малдан басқа. Аларында амал жоқ алдамасқа. Табысына табынып, қалтаң қағып, тойғанынан қалғанын бер салышқа. Не дейсің да? Былай мысалы, қазіргі адамдар, кейбір адамдар бар мысалы да? Кейбір адамдар мысалы, жетімдер үйіне көмектеседі, интернетқа береді, үйтеді, бүйтеді. Біз бір жомартты жасап жатырмыз деп ойлайды да? Бар ғой ондайлар. Иә, Абай айтады, жоқ дейді. Олардың ниеті дұрыс емес дейді. Неге? Олардың ниеті
олар тойғаннан кейін ғана беріп атыр дейді. Ойбай, а, қал тойғаннан қалғанын беріп атыр дейді. Иә. Сонда Абай да той, олар малға достар дейді. Малға достың мұңы жоқ малдан басқа. Көрдіңіз бе? Ол басқа ештеңе ойламайды дейді. Ар, абырой, отан, жаңағыдай не, ізгі қасиеттер адам ештеңе ойламайды, түсінесіз бе? Тек қана малды ойлайды. Өйткені малға тәуелді болып қалған. Мал деген нәрсеміз бұл жерде біз байсын дүние деп капитал ғой. Капитал. Ғой. Араб тілінде мал деген капитал деген сөз. Түркияда сондай ғой. Е, капитал. Товар дейді Түркияда. Негізі капитал ақша. Бізде тек қана ана көшпелі қоғам болғаннан кейін товар айналымы бірлігі не хайуан болғаннан кейін оны мал мал деп біз хайуанды айтамыз негізінен. А негізі мал деген мүлік қой, мүлік деген не? Мал деген капитал. Капитал. Yeah. Мысалы кімдер өзбектер пул дейді. Иә. Yeah. Пул деген материал, мата. Yeah. Матамен жасайды. Одан олар пул деп сөйлейді, пулым бар ма? Бізде мал мал пулым бар. Сонда қарасаңыздар Абай айтып отыр. Жаңағы бұл үлкен бір кесел дейді, рухани кесел. Мал, ана көрдіңіз бе? Адам мына неде бар, жапондарда керемет бір жанр бар да, хайку деген. Соны жапондар айтады. Адам хризантеманы өсіріп шығарды дейді. Өсіріп шығарды. Өзі хризантеманы құлына айналды дейді. Сонда өзіңіз ойлайсыз, бұл қандай ақымақтық, надандық та бұл. Сен малды өсіріп шығарасың да, сол малдың өзін құл, малды жұмсамай, малдың құлына айналасың. Капитал қараңыз, капитал жиналды, қазақша беріп отыр. Депозитінен 20 миллион теңге бар деп айтайықшы. Кейбір кісілер осы жерде біліп тұр ғой историяны. 20 миллион теңгесі бар. Иә. Сөйтіп 20 миллион теңгесінен бұл жерде естесің, образом адам өзінің бір сапасын, өмірінің сапасын арттыру керек қой. Иә. Соны жаратпаса, сонда Абай Абайға ұнамайды ғой адамдар, иә? Бұл былай ғой. Мысалы, сен мал, мысалы, сен дәулет деп тұр ғой. Дәулет деген не? Дәулетті адам, дәулетті адам. Сол малды жаны үшін жұмсай білетін адам. Той бай, мына жаман кетті бар ғой. Точка ойын. То есть, қазіргі кімдер? Сасық кедей, сасық байлар. Сасық байлар. Сасық байлар, ол жаңағыдай. Малға достар ол. Малға дос. Жаңа чекап өтпейді. Иә, сонда Абай би дейді. Білімде жұмсамайды. Сонда Абай айтады. Малға достың мұңы жоқ малдан басқа. Көрдің бе? Алла бар проблемасы сол байлар. Иә, байлық. Байу тек қана. Қазір мысалы, байу керек бітті. Ол не үшін байу керек, ол байлық не үшін керек, яғни неге сондай сұрақ қоймайды да, сонда малға достың мұңы жоқ малдан басқа, аларында амал жоқ алдан басқа, табысына табынып дейді, оның табынатыны оның табысы дейді, мә, бүгін 50 мың таптым, кеше 100 мың таптым, соған табынады соған кәдімгі, иконаға табынған дейді. Жаман кетіп адамына бар ғой, мә. Сонда да, табысына табынып қалтаң қағып дейді, қалтаң қағып дегенде ол жанны дейді, қалтаңдап жаңағыдай бай. Қазақ айтады, бай қалтыраған, байыған сайын қалтырауық дейді ғой. Қалтаңдап дегеніміз ана жерде ол бетіп жоғалып кетеді деп ойлайды ғой. Енді жүрмейді кәдімгідей. Жаңағыдай мағмұрланып, бір өзінің қадір қасиетімен жүре алмайды дейді. Ол өз қалтаң-қалтаң етіп сенімсіз дейді де, өзінің бір күйі жоқ дейді, өзінің үрейі ұшып жүреді үнемі дейді. Қалтаң қағып, тойғанынан қалған бер салашқа дейді. Сонда айтады ғой, би дейді. Енді ол малды не үшін жияды, жинайды дейді де. Абай айтады. Мал жияды, мақтанын білдірмекке. Ана бір, нанда бейтіп тұр ғой. Сат үшін. Нанда бір, нанда мысал болды да, кеше Сырымбек ағамыз, мен Түркияда кездесіп отырмыз. Сырымбек Тау ағамыз бен. Соның бір танысы бар екен. Сөйтіп бір элитный районның үйін соққан ғой. Сосын барып барып қарайық десе, өзі түбекте орналасқан, өзі тау жақта түбекте орналасқан бір 7-8 үй бар екен. Соның жолы нашар екен да, үйлері анда бір, енді 200-300 миллион теңгеге соққан ғой үйді. Сөйтіп барсақ дейді, жол жоқ дейді. Иә. Сосын барып сұраған ғой, осылай осылай деп жаңағыдай, мына неге десе, осы енді қазір пилос істедік, 7 ме 8 үй екен, соның дейді, жетеуі жаңағы жол соғу керек қой. Енді азар болса, ана үйінің бір 5-тен 1-і, 10-нан 1-і шығар расход кететін. Ана көшеде тұратын ең үлкен, ең зәулім үйдің хозяйыны жол ақша бермей қойған ғой. 8 адам, 7 адам, 8 адамның жетеуі берген. Енді орташалар енді анау районда 200-300 миллионға үй соғады түсініп отырмын қазір үлкен сумма. Бірақ анау районда ол көп ақша емес та, айтады, ең зәулім үйдің хозяйыны ақшасын бермей қойған ғой. Иә. Жаңа қараңызшы, қараңыз. Негізі нағыз бай адамның жарасатын әрекеті мынау ғой, соқты. Қараңыз, ақшасы бар. Ана жаққа айталық, ол өзі 300-400 миллион үй соқты, жолға 10 миллион кетеді. Иә. Нағыз қазақтың байы негізі, жігіттер хорошо, мына жолды мен соғам деп айта сал жарасады ғой қазақтың несіне, иә. Ана байына. Мысалы, мен сізге айтайын, жалпы бай деген, қазақтың байы деген ол қандай болады дейді, сол ауылда өзі бір ақ бай болады. Бір ақ адам. Бір ауылдың бір байы. Е, өзі қазақта классикалық ауылда 10 үй, 12 үй ғой өзі. А. 12. Үлкен адам, 25 мың адам жоқ қой, ондай. Жоқ, 10-12 не түтін. Түтін үй қазақ. Соның бір ақ бай болады. Сонда бай деген не? Ол ауылдың бірінші адамы. Ол сол ауылдың басқа патроны, қамқоршысы. Сол ауылдың жаңағыдай бәрін үйлендіреді. Оқытады, оқытады. Оқытады.
молдасын ұстайды. Қалың малын береді, молдасын ұстайды. Сіз ол жаңа шабындық бәрін. Енді қараңыз, енді бір керемет нәрсені айтайық сізге. Мынау сол ауылда тұрып атқан қазақтар, сол туысқан бауырлары. Ана малды байдың малы деп есептемейді екен. Менің малым деп есептейді екен. Көрдіңіз бе? Содан ана үлкен бөлісіп отыр ғой. Жоқ, сондай қатынасты, ана, оны Маркс айтқан, азиатский способ производства дейді, сөз бе? Ол, ана, кім, біздегі Маркстың несі схемасы бар ма? Пролетариат пен буржуаның несі қатығысы, ол қазақты болмай қалған, сөз бе? Келмейді ол схемаға. Жалпы, мен ойлаймын да, ана, біздегі совет үкіметіндегі байларды, ақшасы бар, мүлкі бар адамдарды сынау, және де оған жол жабымыз, кәсіпкерлік жауап тастады ғой оқта. Бір себебі, но олардың социалистік, енді бұлардың бұл жалпы КСРО-ның совет үкіметінің негізі баратын жәннеті бұлардың социализм еді ғой. Иә. Иә, социализм деген коммунизм еді, социализмге. Социализм. Социализм Ленин ведет нас к социализму дейді ғой. То есть бүкіл нәрсе тегін, бәрі бар, бәрі бірдей деген нәрсе. Енді ол басқа енді қол жетіміз утопия екен деген нарық заман көрсетті ғой. То есть бұлар о бастан өздері бәрін бірдей байғыламайтын енді, то есть бәрін бірдей байғыламайды, мүмкін емес ол техникалық тұрғыдан. Кейбіреуі байрақ болады, кейбіреуі былай болады. Оны жасай алмайтын болғаннан кейін, о бастан, то есть бұлардың социализмге дайындау принципі материалдық ақшасы бар адамдарды төмен санау болып тұр ғой. Жоқ, бұл жерде мындай мәселе ғой. Мысалы қараңыз, сіз мысалы абай айтады да, мысалы, бай болудың несін айтады? Совет үкіметі кезіндегі, орысқа қараған кездегі бай болудың зиянын айтады да. Қандай зиян дейді да? Сонда абай айтады, мал бағайын ба дейді. Бірінші қара сөзінде. Жоқ, баға алмаймын дейді. Ұры залым тілімсектердің дейді, малын бағып беруге, менің өмірімді қор қылуға, енді менің ешқандай да құлқым жоқ дейді. Көрдіңіз бе? Ұры залым тілімсектердің дейді. Өйткені абай айтады, кімді пір тұтамыз дегенде бір сөзінде қарсы, қазақтың байын жоқ дейді. Қазір қазақты былай дейді. Қазақты ана әбден қоғам азған ғой. Берсең жағасың, бермесең жақпайсың дейді. Не, яғни сен бай болсаң, малыңды сен таратып беруің керек сияқты. Көзқарас қалыптасады да. А шын мәнінде бұл қазақтың қоғамының азған кезіндегі неде түсінікті? А, негізінен бұрын негізінен. Бұрын қазақтың өзі не бәрін білген. Несін, мінегі, ретіретін білген, қазақ бей деп айтады, бай болғысы келмейтін адам жоқ дейді, Құдай қаламайды дейді. Көрдіңіз бе? Хан болғысы келмейтін адам жоқ, халқы қаламайды дейді. Сонда мынау байлық деген ол не? Бір мәдениет. Ол тектен текке, жеті атасынан, сегіз атасынан, он атасынан үзілмей келе жатқан бір мәдениет, бір білім, бір элитный білім ол, сөз бе? Сонда бай болудың өзі білім ол. Сонда кім айтады ғой, Үмбетей Жырау. Үмбетей Жырау, хан болмаған хан болса дейді, қанамаған ел қоймас дейді. Би болмаған би болса, айтылмаған сөз қоймас. Бай болмаған бай болса, жайламаған сай қоймас дейді. Сонда ана бай болмаған ол жеті атасынан байлық жоқ, онда мәдениет жоқ, онда білім жоқ. Осы ал жеті атасынан бергі байлар, онда тек бар. Мына родовая аристократия дейміз ғой біз. Ол байлық деген не ол? Родовая. Ол жаңағыдай Шопенгауэр айтады, аристократияның үш түрі бар дейді. Біреуі родовая аристократия, туысынан, мысалы граф, барон, туат, мысалы төрелер біздегі. Екінші дейді, ол жаңағы байлық аристократиясы дейді. Ол да аристократия. Үшіншісі рухани аристократия дейді. Білім жаңа жас. Иә. Сонда қарасаңыздар. Енді қараңыздар, байлық не үшін керек деген кезде, мен сізге айтайын, қазақ айтады. Байлық деген бұл демократияның негізі. Негізі, иә. Негізі. Сонда қазақ айтады, барма ханға дейді. Қазір мысалы бәрі ханға барықшыды. Жаман келді. Бәрі ханға президенттің алдына барып, жаңағыдай билікке барып, депутат болғысы келеді, әкім болғысы келеді. Иә, креслосына отыруда күнін армандайды, сөз бе? Неге олар ана қазақтың мәдениетінен алысты? Ол жаңағы нәрселер саған өз келеді дейді да, қазақ бүйтеді, барма ханға, хан келеді малға дейді. Сен бай болсаң, хан саған өзің келеді. Неге? Өйткені байлық ол тіршіліктің көзі, ол тіршіліктің қайнар көзі. Билік та, байлық та, сұлулық та, роскыш, мынаның барлығы тек қана байлық арқылы жасалады. Осы үшін айтылған ба, аузы қисық болса да байдың баласы сөйлейді. Міне, ана айтады ғой, шал ақын айтады ғой әлгі, құлықтан қарақалпақ болсаң дағы байлық шіркін мініңді жасырады дейді. Иә.
Сөзсіз бе? Жоқ, мысал деймін де, аузы қисық болса бай, байлық та ол да аристократиялық. Ай, осы жерде мен сұрақ қояйыншы, қараңыз. Мынау жақсы біздің көрермендердің арасында мен өзім жақсы көретін, сүйетін осы жерде бауырларым бар, Құдайға шүкір. Арасында 1 миллион, 2 миллион. Мен ойлаймын, Қазақтағы жа бай деген сөзім бепті. Егер финанс қаржылық эквивалент іздейтін болсақ, Қазақстанда өзінің табысы мен шығынының арасында қалатын үстінде бір разница болады ғой. Ол өзінің бір машина алып кінгенге, қандай да болса да, бір жаңағы үй алып, үй алғанына, шетелге шыққанына жараса болды. Бұл біреу үшін миллион теңге, біреу үшін 2 миллион, 3 миллион теңге. Ладно, ол біз енді біз анау не туралы айтқан жоқпыз. Бұл жерде көбінесе қаржының сумасын айтып отырған жоқ. Сумасын айтқан жоқ, бұл жерде мәдениет туралы айтып отырмыз. Бірақ мына нәрсені қойғым келеді. Қазір қасымыздағы балалардың ішінде негізі тектілік деген сөзді айтады. Енді осы жаңа финансты келе жатыр. Біз балалармен мәкең, мысалы үшін қараңыз. Мәкең өзін тексізбін деп санамайды. Мен де өзім тексізбін. Бұл жерде қазір неге қарасаң, тексіз ешкім жоқ. Дұрыс айтасыз. Біз аристократ емеспіз деп айта алмаймыз. Өзіміз мен бар, бөлтірік шешендім, бір тау балам бар, білесіз бе? Ата бабамдардан. Иә, тау балам мен тексіз деп кім айтады? Ешкім тексізбін деп мойындамайды. Бірақ жаңағы әдемге түсініңіздерші, ендігі кезекте бұл енді бізде қазақта Құдайға шүкір осы уақытқа жеткен болсақ, енді тектінің балалары қалды деп айта береміз. Енді анау тойға барған кезде ойбай ойлайсың ғой, бір кейбір неге барсаң, жалайырға барсаң, жалайырды бір мақтайды, суанға барсаң, суады ойлап болсын, қуанасың анау кімнің жаңағы Сүйінбай мен жаңағы кімнің айтысы бар еді ғой, Қатағанның айтысында оқысаң ойбай бәрі мақты ғой. Ол да проблема жоқ, жақсы. Бәріміз тектіміз болып келдік. Бірақ негізгі аристократия айтып отырсыз ғой жаңа деп. Дүниеден малдан туылатын. Жаңағы байлықтан туайтынша, бұл қалай болу керек сонда? Бұл жерде мындай мәселе. Жалпы мынау байлық, абай айтады мысалы. Бізде бұл жерде мындай бір мәселе бар да, мысалы. Қазір сол тек қана байуды мақсат тұтқан адамдар бар мысалы, иә? Аристократ боламын, элита боламын деп, бірақ көбісі депрессияға ұшырайды да. Неге дейсіз ғой? Мысалы, мынау байлық, мынау столдың бір көлемдей нәрсе ғой. Сіз мына жерден бастадыңыз, нөлден, мына жерге жеттіңіз да. Ары қарай пропасть, құлайсыз. Сөз бе? Ары қарай, а что да, Умар Хайям айтады ғой, а что дальше? Сөз бе, ары қарай не? Ары қарай пропасть, ары қарай не, шыңырау. Адам өзінің депрессиясын құлап кетеді. Сен жетесің, деген адам жетеді. Сонда абай айтады, сол депрессияға ұшырамау үшін дейді, ол Құдайдың жолына түсу керек дейді. Құдайдың жолы қандай жол? Ол нихаятсыз жол дейді. Шексіз жол. Шексіз жол. Егер дейді, сен дейді, өзің бас пайдаң үшін дейді, еңбек етсең дейді, ғылым алсаң, білім алсаң, дүние жинасаң, бизнесмен алсаң, онда сен шектеулісің. Yeah. Арты депрессия оның. Иә, оның депрессия міндетті түрде. А егер дейді, сен я дүниеңнен, я малынан, я ақылыңнан дейді, біреуге пайдамды тигіземін деп еңбек етсең дейді, онда Құдайдың сүйікті құлы боласың дейді. Анау ескендіңізді, осы жерде айтыңызшы, сіз маған бір күн ескендіңізді, қазір айтамын айтпаймын ба көрейін, өзім сақ көрейік. Бір күні маған ескендір мырза өзі бұл кісі білімді өзі төрге оқыған адам ғой, азамат үлкен. Жасаған жұмысында ешқашанда табысты көздеп жасамаған бұл кісі. Табыс жұмысының нәтижесінде келген шығар, бірақ мен бұл кісіні танимын. Бірақ бір күні маған бір ағамыз болып осындай үлкен сұхбат болып, сол сұхбат жазамай қалдық өкінішке орай. Бірақ кейін айтады, Қуаныш мырза дейді, мен не үшін бай болу керек екенін түсіндім деп. Айтасыз ба, айтпайсыз ба, айтыңыз, сол қалай кетті мына жерде? Не, ну миссия қатысты. Иә. Не үшін бай болғың келеді дегенге? Жаңағы ол жерде бағанан сияқты енді біз байлық дегенде мысалы бүгінгідей бір мәдениет күйінде мен ешқашан ойлап көрмегенбіз де, біз көбінесе сол жаңағы қалтаның қалыңдығымен ғана өлшеп жатамыз ғой. Бірақ мына жерде назад мен әсер етіп көрдіңіздер? Неге көп жетпей жатыр да? Мен түсінуден аса алмай отыр қазір танымымша. Мысалы менде қазір сұрақ мынандай болып тұр. Егер мысалы байлық ол мәдениет болатын болса, мәдениет иә. Енді біз түсіндік ол бұрын болғанын, түсіндік қазір жоқ екенін. Енді сұрақта қазір не істеуіміз керек, ол мәдениет қайта қалыптасу үшін. Сіз өткенде негізі айтыңызшы, мен алып кетемін көп уақыт жаңағы. Иә, өйткені аристократия біреу ғана емес деді ғой енді жалпы. Мысалы тектіліктен басқадан біз қанша жаңағыдай тарихымыздан бірдеңені тауып алсақ та, по факту тексіз адам жоқ. Тексіз адам жоқ. Енді біз сөйтіп айтамыз, бірақ ақиқатына қарасақ ойлаймыз. Тұрқ қой, біліп тұрмыз иә. Мынандай зат болатын еді да, мен не үшін бай болуым керек деген сұрақ болады да. Сосын ананың жауаптары мысалға, сен не үшін бай болуың керек, өмірің комфорт арту үшін деген бір не қылмайды. Теппейтін. Теппейді былайша айтқан кезде. Жалпақтымен айтқан кезде таңертең оятпайды сені, проблемамен күресуге жігерлендірмейді. Сосын жаңағы ағамызбен сөйлескенде мынандай бір идея келді. Байлық осы бір жаңағы ғылыммен айналысудың, іліммен айналысудың бірден бір ғана көзі деп ше. Яғни мысалы ғалым болсын, бір затпен айналысу үшін бағана сіз айтып отқандай, ол белгілі бір деңгейде тұрмыстық мәселелерін ойламау керек. Ол еркін жүре алу керек. Әлбетте. Сол кезде менде ана бір ішімде ұшқын пайда болғандай болды да. А, байлық осы үшін керек екен ғой деген сияқты ше. Балалар, бұл кісі Құдайға шүкір баласы көп.
Бәрекелді. Иә, соны ана неге ғой жаңағы. Баламның болашағы деген өтірік сөз ғой. Ана қараңыз, ондай сөз абстракт сөздер миға қабылдамайды ғой. Баламның болашағы ана бұл мындай бір мынандай бұл түйін дегенде бұл кісі балаларым егер ғылымға қызықса егер. Енді ол ғылымның ақша айналуына ұзақ уақыт керек қой кішене. Мен қаржы жағынан дайын болуым керек. Мен қаржы жағынан дайын болуым керек деген болғанда, бұл кісі сондай не ғой. Бұл мына дұрыс айтасыз. Абай жаңағы Абай былай деп айтады. Иттік пен мал таптың дейді. Иттік пен мал таптың дейді. Енді ана сіздер білесіз тұр, Американың мысалы алғаш капитал қалай жасалған. Контрабанда, соғыс. Өзі бүгін жүрістер не болған. Сонда қан, сонда да иттік пен мал таптың дейді. Сол иттік пен тапқан малыңды енді балаңды оқытуға жұмса дейді. Абай айтпай. Көрдіңіз бе? Оқытуға жұмса. Егер дейді балаң дейді оқымай тағы бір ит болып қалса дейді. Онда кімге опа береді? Кімге рахат көрсетеді? Саған көрсете ме, елең көрсете ме дейді. Ал сонда Абай би деп айтады. Сол иттікпен тапқан малын дейді, адамшылықпен жұмсаған бірде бір қазақты көрмедім дейді. Көбі иттікпен табады, иттікпен айырылады дейді. Өкпе реніші күйігі бойында қалады дейді. Оны шығарып сөйтіңіз. Көрдіңіз бе? Сонда мен өзім ойлаймын, ол кейбір біз адамдар айтып жатамыз ғой, бүйтті, бүйтті, малды бүйтті, ұрлықпен тапты. Жақсы, дейді Абай. Ұрлықпен ақ тап. Допустим, дейді. Тап, ұрлықпен ақ. Жаңағы стартап деп жатсыз ғой. Жарайды, дейді. Ұрлықпен ақ тап, дейді. Допустим, иә. Бірақ сол тапқан ақшаңды енді айтады, ақшаны тазалау дейді ғой, отмывание денег дейді ме, тазарту. Ақшаны халал жұмыс. Соны дейді, сен ғылым білімге жұмса дейді. Дұрыс мына жаққа жұмсашы дейді. Иә, соған жұмса дейді. Сөз бе? Сонда дейді. Сонда Абай айтып отыр, әр жағында подтекст бар да, сонда сенің ана иттікпен тапқаның кешіріледі деп отыр ғой Абай. Біз әлгі айтып отырмыз ғой мысалы, байлық үшін ақша жинау керек, оқыту үшін деген ол мысалы ол ғалымдарға айтылған нәрсе емес ол. Мысалы ол былай қоғам күшті болу үшін, мысалы бір адамдар бар, байлықпен айналысады да. Мал жинайды дүние. Бизнесмендер деп айтасыз. Бірақ бизнесмен, бірақ олардың ниеті дұрыс болу керек те. Жаңағы Құдайдың жолында олар сол бизнесті біреуге көмектессем деп жинау керек қой. Әуелі өзіне, жоқ, отбасына. Жоқ, ол былай. Ондай болмау керек өзіме деген кейіннен келеді ол. Өйткені былай, ол қазақ деп айтады. Елде бар, елде болса ерінге тиеді дейсіз бе? Өзіме деген өшеді дейді. Өзгеге деген өсетті. Иә. Ол онда интенция болмау керек мен өзіме, содан кейін онда оны жаңа сіз малға дос болып шыға келесіз. Тойғаннан қалған бір салашқа. Жоқ, бұл қарашы, осы жоқ, былай. Осы жерде өткенде қойдық қой. Бұның несі қайда дейді? Түсініп отырмын, өте керемет нәрсе. Шекарасы қайда? Шекарасы былай, былай. Кім өзге? Мысалы былай ғой. Мысалы сіз байлық жинайсыз ғой мысалы. Өзгеге мысалы біреуге пайдам тигізем деп жинайсыз ғой. Мысалы сіз біреуге пайдамды тигізем деп байлық жинайсыз ғой, сіз. Сол арқылы сізге байлық келеді. Сіз өзгеге де бересіз. Өзіңізге де аласыз, сөз бе? Әлбетте ол қазақтың көремет бір нәрсесі бар. Сіз ана бұл жерде ниет мәселесі де қазақ айтады. Жақсылықты өз басыңа қыл. Басыңа алса досыңа қыл дейді. Ол дұрыс. Бірақ ниет дұрыс болу керек те. Сіз мысалы өзіңіз жарып жарысыз міндетті түрде, өйткені өзі жармаған сарқытын ішпе дейді. Бірақ бұл жерде мындай бір нәрсе. Қалай өзі жармаған? Өзі жармаған сарқытын ішпе дейді қазақ айтады. Яғни өзі жармаған, яғни өзі мысалы жармай, мысалы сен адам мысалы садақа беруге деген бар, мысалы мындай бір мәселе бар да, мысалы садақа беру деген бар. Садақа пайғамбар сұрапты, садақаны адам кімге беру керек дейді, садақа деген біреуге жақсылық. Пайғамбар бірінші өзіңе бер депті. Өзіңе. Өйткені мен білемін, мысалы бір адамдар бар, мысалы 30 мың, 40 мың мысалы долларды ақша табады да, мысалы өзіне көлік алуға мысалы қимайды. Көп қой. Иә, көр, сонда өзі мысалы не пайда мысалы ол неден? Жаңағы айтқанымыз солып тұр ғой, жаңағы сасық бай осылар ма, негізі бұлар емес па? Жоқ, бұлардың несі мынау, бұлар не, бұлар ақылсыздар. Олар мысалы ақшасын жаңағыдай қатынына, баласына, басқа біреулерге береді де, өзгеге, бірақ өзіне бермейді садақаны. Сондықтан бұл пайғамбар айтқан, садақаны бірінші өзіңе бер дейді. Өзінен артылса, отбасыңа бер, одан туысқандарың, одан көршілер кете береді. Сонда қарасаңыз, бұл жерде мындай бір мәселе. Бизнеспен мысалы сіз айналысасыз ғой. Әрине, сіз мысалы ниетіңіз дұрыс, әуелде ниетіңіз дұрыс та сіздің. Мысалы сіз былай, әуелден былай, мен осы малымнан біреуге пайдам тигізейін. Қазаққа пайдам тигізіп жинайсыз ғой. Енді қазанды қайнатасыз. Дұрыс па? Сонда қазақ айтады. Қара қазан қайнаса бәріміздің пайдамыз. Оны сіз де ішесіз, халқыңыз да ішеді, сөз бе? Міне шегі. Яғни сіздің алда, Абай айтады, адамның дейді,
адамның адамшылығы істі қалай аяқтағаннан емес, қалай бастағаннан. О, баса, ниет маңызды. Ниет дұрыс болады. Енді қараңыздар, сіз мысалы бизнесмен айналысып отырсыз. Бір адам ғылыммен айналысып отыр. Дұрыс па? Ол мысалы бизнесмен айналысқа оның міндетті емес ол. Мысалы, мен бизнесмен айналысып барып, содан кейін ғылыммен айналсам деген ол дұрыс емес ол. Ол ақмақтық болады. Неге өйткен сен күш-қуатың кетіп қалады босқа-босқа. Сен ғылыммен айналысуға арналғансың, жаралған. Сонда абай айтады. Енді осы жерде дейді. Но ақшасы бар адамдар, сол ғылым өнер жолындағы адамдарға инвестиция жасау керек дейді. Сонда абай айтады. Кісіге біліміне қарай болыстық қыл дейді. Яғни өзі болайын деп тұрған. Мысалы, көріп тұрсыз мысалы. Талпынып атқан. Талпынып тұр. Мынау егер болса, болса, яғни өзін болмысын ашса, мынау қазаққа керемет пайда келеді мынау. Міне осы кезде бай адам соны қаржыландыру керек. Көрдіңіз бе? Сонда абай айтады. Кісіге біліміне қарай болыстық қыл дейді. Татымсызға қалған болыстық оны бұзады дейді, сөз бе? Мысалы, қазіргі кезде бай, мықты, берекетті жігіттер бар. Ақшасын оң сол шашады да, мысалы, көрінгенге береді, мысалы, масылдық психологияны дамытады да. Олай емес, сен снайпер болуың керек. Снайпер деп білесіз бе сіз? Снайпер кімді атады бірінші? Генералды атады. Сен снайпер болуың керек. Е, кімге көмектесу керек? Абай айтып отыр соны. Болатын адамға. Болатын адамға. Неге? Ол сенің қазақтың болашағын салған инвестицияң. Неге? Анау адам ертең қазақтың көсегесін көрсетеді. Туф. Омарға мынандай нәрсе бар да? Инвесторлар бар. Үлкен инвесторлар. Жай кәсіп енді бастайын, бизнесін бастағысы келіп жүрген жастар бар да? Көбісі айтады, мен инвесторға барып ақша алсам дейді мысалы. Бірақ инвесторлармен көбіне сөйлесеміз ғой. Олар айтады, біз дейді, қара дейді. Мынау орта көп адам дейді, мынаның бетіндегі түзу дейді. Бірақ біз дейді, ең бірінші инвестиция саған кезінде бірдеңе істеп талпынып атқандарға ғана саламыз. Дұрыс айтасыз, өте дұрыс айтасыз. Өйткені ол көпке сала бергеннен істемей атқан адам ол. Сондықтан бұл жерде ғана екі нәрсе бір-бірін түсінбеуден ғой айтқан кезде. А бұны уже айтылған бұл нәрсе. Абай айтып отыр бұны. Кімге болысты? Болыстық деген болсу, инвестиция ғой. Кімге болыстық қылу керек дейді? Кісіге біліміне қарай дейді. Оф, жүрегім ауырып отыр ғой, не емелі, абай. Біліміне қарай болыстық қыл, татымсызға қылған болыстық оны бұзады дейді. Дұрыс па? Сосын енді керебе, сонда мынаны қарап отырсаңыздар, ең үлкен капитал сайып келген негізі ғылым. Ғылым. Бірақ сол ғылым алу жолында адамға демеу керек. Неге? Өйткені ол, абай айтады ғой, ғылым бұл мал аяйтын жол емес дейді. Мал аяйтын, міне біздің қазіргі кезде мысалы неге үкімет біздің қоғам неге ұтылып отыр, өйткені біз ғылымнан мал аяп отырмыз да. Бұл айтайықшы, бізде бұл бағдарламада саясатты қатты қозғалмаймыз, сондықтан ол өздері ішінде есіп біледі ғой, бірақ бізді ана неді байқайықшы, мына көріп отқан адам бұл точно мына жерде бір министр көріп отқан жоқ бұнышы, бұны көріп отқан адам қарапайым өзім сияқты адам. Енді бұны неде отбасы да кішігірім мемлекет дейді ғой, сол логикамен қарай, то есть бір отбасынан, то есть негізі мен отағасымын. Отағасы. Өзімнің деңгейімде. Айталық, 4-5 баламыз бар, 2-3 баламыз бар, жаңағы келатыр, 35-те, 40-та сондай болуы мүмкін. Бұл сонда жаңағы баласының біліміне, өзінің, әуелі өзінің. Одан кейін может жолдасының, әйелінің. Одан кейін балаларының біліміне ақша аямау керек деп отыр ма сонда? Аямау керек. Неге? Өйткені абай айтып отыр ғой. Бұл не дейді әлгі? Бұны Канттың философиясында бұны императив дейді. Императив дегеніміз жаңағыдай бұйрық райда айтылған, ешқашан бұлжымайтын, кері қайтарылмайтын интенция. Императив, мысалы бұйрық райда. Істе болды. Бұл істеу керек оны. Тойыста айтқан істе істеп тұр ғой. Императив, бұл бұйрық бұл. Абай айтады, ғылым бұл мал аяйтын жол емес дейді, сөз. Сонда абай би деп айтады, біз дейді, біздің қазіргі кездегі ең үлкен қателіміз қандай? Біз ғылым сатып мал таппақпыз ба? Үлкен қателік дейді абай, бұл орасан зор қателік дейді. Абай айтады, біз ғылым сатып мал таппақ емеспіз, біз мал сатып ғылым таппақпыз дейді. А сайып келгенде кім ұтады? Малын аямай ғылым тапқан адам ұтады. Неге? Өйткені түбінде абай айтады, дүниеде өзі малды өзі ғылымға көңіл берсеңіз, түбінде ол саған миллиардтаған капитал болып кіреді дейді. Өзіңе саған инвестиция қайтып келеді деген ғой. Қайтып келеді. Ол дүниеде өзі малды өзі ғылымға көңіл берсеңіз дейді. Сонда мына ғылым іздеген адам ол малға деген махаббаты болмау керек оның. Неге сен өйткені ғылымды, өйткені сен ғылым таба алмай қаласың? Өйткені абай айтады. Технология дамытып отыр ғой жаңағы неғып жатыр. Сонда абай айтып отыр. Ғылымның өзінің шарттары бар дейді да, ол шарттарын орындамасаң ғылым таба алмайды дейді. Сонда бірінші шарты дейді, егер адамға ғылым дейді нәсіп болса, дүниенің анау мынау қызығына керек еді деп іздемеске керек дейді, сөз бе? А біздің, мысалы, біздің қоғамда интенция қандай? Жақсы оқы, жақсы қызметке тұрасың,
қарапайым адамдардың логикасы. Жақсы ақша аласың дейді. Яғни біз баламызды ғылымға не үшін береміз? Дүниенің бір қызық нәрсесі үшін де, яғни біз Абайды түсінбей отырмыз. Біз Абай машиналы болды, бітті. Болды, бітті. Бітті. Сонда сен кім боласың сонда? Абай айтады, өзің үшін біз балаларды не үшін оқытып отырмыз? Өздері үшін оқытып отырмыз да, өздері үшін. Яғни тәннің айналасындағы проблемаларды шешу. Сонда Абай айтады, өзің үшін де еңбек етсең дейді, онда өзі үшін оттаған хайуанның бірі болады. Оттаған шөп жеген, шөп жеген. Біз сонда сондай модуста, сондай модельмен тәрбиелеп отырмыз да балаларды. Содан кейін ендігіп біз балалардан бір жақсылық күтеміз. Яғни неге ол неге мемлекетке көмектеспейді? Неге мысалы қоғамға көмектеспейді? Неге мысалы көмек қолын созбайды? Күтпе. Неге? Өйткені сен қытайлар бүй деп айтады. Бірден бір нәрсе тартып алу үшін бірінші беруің керек дейді. Сен бер бірінші балаға. Яғни сен балаға сол баланың адам болатын, баланың жеміс беретіндей оның керемет өсіп, тоғылсып, төгіліп жеміс беретіндей жағдай жаса. Содан кейін барып сұра. Содан кейін сұра. Менің ең бірінші бизнес бастаған кезімде мен бокс клуб аштым. Мен де өзім сол кезде көп ойландым, қандай бизнес түрімен алсам болады. Мен өзім кішкене спортқа қызыққан екен сол сала. Менде мынандай критерий болды да, бизнес ақша әкелу керек. Бірақ, ақша әкелу керек, бірақ басқалар пайдасы тиетін бизнес болу керек деп бастадым. Дұрыс, өте дұрыс. Тура одан кейінгісін инфобизнес саласына келген кезде де, маған да табыс әкелу керек, бірақ бұл бизнес сонымен қатар басқаларға пайдасы тию керек деген сияқты. Бірақ менің миымда ешқашан қазақ үшін деген болған жоқ қой деймін дағашы. Мен бизнес бастаған кезде ше. Бірақ мен қоғам үшін, не істеу үшін мысалы. Марғұн аға былай айтады да, чем беднее человек дейді, тем глобальнее он мыслит дейді. Өзіңіз айтыңыз ғой, Арман. Абай айтады ше. Абай деп айтпайды. Жоқ, білемін ғой. Марғұн аға. Марғұн аға айтады ше. Жоқ, олай емес. Сондай, чем беднее человек, тем глобальнее он мыслит. Мен аға қазір айтып көрейін, енді бұл енді сөзсіз не ғой, екі жағы бар ғой, бұның ше, мына жағы бар, мына жағы бар да. Бірақ мына нәрсені айтқым келеді да, жаңағы сіздің кім машһур жасап айтты ма, үш жаңағы не керек, амал жаңағы не деп хас немен фиғыл и амал, ол машһур жасап айтып отыр ғой. Біздегі көп адамдар маған саудашы жүрмей, аға айтайын, саудашы жүрмей 150,000 теңгелік, 1,5 миллион, 2 миллион теңге тұрмақ 150,000 теңгелік курсқа ақшасы жетпей тұрған адамдардың басым көпшілігі, кәсіпкерлердің басым көпшілігінің айтатын сөзі мынау. Мен екінші жобада кітапты мен осы кішкене сынағам осы жерін. Мен қазақты бүйткім келеді идеясын көрсең. Мен қазақтарды атын шығарғым келеді, қазақтың брендін танытқым келеді деген идеямен бастайды да, бірақ жеме-жем сілксең, анау шықақлағы жоқ дегендей, сілксең 150,000 теңгелік курсқа, анау менің курсыма келу шарт емес, мәкенің курсына келу шарт емес, басқа да бір өзінің саласына керек. Сол 150,000 теңгелік курсқа жетпей тұрады да, әңгімесі өте жоғары деңгейде. Қазақ, алаш, ұлт, бір нәрсе, болашақ. Бірақ қалтасында жоқ. Енді осы ғой біздің айтып отырғанымыз, жаңа мәкен айтқан. Шынымен де бізде, мен қараңыз аға, қазақ екінші бұлма кітабы 145 мың тиражбен сатылған кітап, Аллаға шүкір. Қырғыздар, мен неде Шымкентте, енді Таразда не болып жасаған кезде, не істедік қой, жаңа президент жасаған кезде, Қырғызстаннан келіп қырғыздар маған қол қойдырып жатыр сол кезде. Енді қазақ тілінің кітабы, қазақ тілі, Қырғызстанда оқылып жатыр ғой. Кемінде мың адам оқыған шығар. Қазақ тілінің кеңеюі ғой. Бірақ менің ойымда ешқандай да қазақ тілін дәріптеу деген идея болған жоқ қой. Менің ойымда пайдалы, функционалды бір дүние жасау, өнім жасау болғанда мынау осы азаматтардың бәрі атсалысқан. То есть о бастағы менің ниетім қазақ тілін дәріптеу емес еді. О бастағы ниетім жақсы өнім жасау еді. Сонда не болды? Біріншіден қырғыздар өздерінің кітабы алшыда қырғыз әкелері жазып тұрады, осы жерде оған мың алғыс. Одан кейін бестселлер кітап болды, одан кейін қазақ тілді нарығы көбейді. Бізге дейін, біз кітап жазғанға дейін аға, кітаптың саны 1200 теңге болатын. Ары кетсе 1500 теңге болатын. Біз үш арамадан сатылған ең алғашқы қымбат кітап болғанымыз сол кездеші. Одан кейін нарық қалыптасты да былайша. А енді жаңағы бұл осы грайнд ұстап қалу бізге қиын болып тұр да. Иә, өйткені мына жерде қазір жастар отыр да, мысалышы. Олардың солар түсінікті болу үшін деп сұрап жатқаным ғой. Иә, ол дұрыс. Мына мысалы дұрыс айтып отырсың. Мына жерде мынаны екі мынаны дейді ғой, синтез дейді ғой, синтез жасауымыз керек қой. Мысалы, тезис, антитезис, синтез дейді да. Синтез деген не? Осы тезис пен антитезис біріктіруіміз керек те, ол қандай дегенде былай. Мысалы, сіз бірінші әуел дейді, әуелі мынау фундамент дұрыс қалыптасу керек, яғни не? Мен қалай халыққа пайдалы болсам. Бір. Бұл не? Екінші, халыққа пайдалы болу үшін мен өзімді дамытуым керек. Қай жағынан? Өзің дарын табу керек. Өйткені қай жағынан деген сұрақ болмайды. Неге? Өйткені Құдай тағала әр адамға берген өзі. Қазақ айтады, Құдай бермегенді тартып аламайсың дейді. Құдай бергенді. Бермегенді тартып аламайсың.
Құдай берген, Құдай саған береді өзі, мысалы. Мысалы, мынау қазіргі кездегі ең үлкен проблема адам капитал. Сіз адам капитал Шекспир айтқан ғой, Лондон сыртына шығып айтқан ғой. Зиратқа келіп айтқан ғой. Құдай ай дегенде, мына жерде қаншама өзін аша алмай кеткен адамдар жатыр деген сөз бе? Сонда біз адам дүниеге не үшін келеміз дегенде, біз не үшін келеміз біз дүниеге, қалай ойлайсыз, ректор? Өзің бір қабілетіңді тауып, сол сол қабілет арқылы басқаларға пайдаң тигізу. Ол былай, болу үшін келеміз біз. Болу керек, болды. Болу деген сөз негізінде, болу деген сөз өзі ашылу да, болу. Мысалы, болымсыз дейді, ашылмай қалған нәрсе. Болу үшін келеміз де, сосын болу үшін, яғни сен болу үшін, енді қараңыздар, мен жерде екінші бір нәзік мәселе бар да, енді сол болу үшін сенде бір мақсат болу керек, сөз бе? Әні? Миссия. Ат, мақсат. Мысалы, Шлиман деген бар. Шлиманды білесіз бе сіз? Троян ашқан. Неміс қой, ол кезінде былай істеген, Шлиман. Соны айтайын сіздерге. Я, күшті бір, бұл не де, да, бір күшті контент та, Шлиман туралы. Шлиман Гомердің Одиссей мен Илиадасын оқиды да. Соны ғашық болады. Сосын сенет Троян соғыс болғанын, жаңа ағаш атқа бәрін сенетті. Ол кезде бәрі жабық, бәрін жаңағыдай құм, жел бәрі жауып тастаған ғой. Тарихтың жел жауып тастаған топырағы. Жоқ ол. Троя деген атымен ешкім білмейді, түсіз бе? Ол тек қана Гомер мен Илиадан кітабын сақталған ғой. Соны Шлиман оқиды. Оқиды да, соған сенеді. Сосын айтады, мен осыны ашуым керек дейді да, Трояны барып қазуым керек. Ең не істеу керек? Содан дейді, саудамен айналысады ғой. Көрем, мақсатын көремін соған. Соны саудамен айналысып, корабльдер жарақтап, Трояны барып қазады ғой. Сөйтіп, әлем тарихында үлкен бетбұрыс жасады ғой Шлиман. Неге? Ана Троян ашты, түсіз бе? Троян ашып, қазып, кәдімгідей оны әлем жұртшылығына таныстырды. Троян шынында да ол Гомердің қиялы емес, Гомердің болған. Міне сол сияқты, мысалы, әрбір адам армандау керек та, мысалы. Армандау керек, мысалы. Бір адам армандау, мысалы. Мен ана жолы бір жігітке айттым. 12 жыл оқып келе жатыр екен да жаңағыдай Алиасқарда 12 жыл фик саласында жақсы оқысын оған мен ешқандай да нем жоқ онда пайдасы тиер халыққа бірақ мен айттым мысал дедім да мынау Алматы дедім Алматыда сау адам өзі күнде тіршілік бітіре алмайды да мысалы пробка деген пәле бар кептеліс деймін сонда мен айтамын да қазір бір кәсіпкер шығып мысалы бір кәсіпкер шығып бір керемет бизнесмен шығып мысалы осы Алматыда пробканы шешіп беретін бір шешім шығарса, мысалы деймін да, мысалы Шлиман жай Троян қазды. Сен Троян қазбай-ақ қой жарайды. Ең ұрмаса осы қалада пробканы шешетін бір креативті технология ойлап тапса, сөз бе, соны армандаса, соған қаржысын құйса, мысалы е, сонда көрдіңіз бе, сіз ана сондай мақсат қойған кезде сен ашылады екенсің ғой, биік мақсат қойсаң, сөз бе? Мысалы деймін да, сонда пайдалылық деген міндетті түрде Троян қазу емес. Пайдалы деген сен қара мысалы. Қалай мысалы, мынау мен халыққа пайдам тиеді. Оның жыртығы қандай мысалы? Мысалы сен айта, туалет жоқ. Туалет жоқ мысалы. Неге? Туалет жоқ мысалы. Мысалы, шетелдіктер мысалы біз кемейді дейміз. Кемейді неге? Өйткені жеркенет, туалет жоқ мысалы. Далаға отырмайды ғой. Мысалы, кезгеге мысалы Түркияның қаласына барсаңыз, мысалы қаланың ортасында туалеттер тұрады мысалы. Тегін мысалы, су ағып тұр мысалы. Кез адам қиналмайды мысалы женский мужской қой бәрі тұр сол сияқты адамға не керек мысалы жоқ осы толтырашы кеше бізде не болды мерек мырза екеуміз кетіп бардық біз барып 2000 километр жүріп қайттық осы люкс компаниясына алғысымызды білдіреміз осы жерде бізге келіп үнеме көмектескен үшін бірақ мынаны айтқым келеді келдік сонда бір басқа бір адам басқа бір кісі келіп бізге айтты Түркияның жолдары мықты ғой дейді да Түркияның жолдары мықты ғой дейді сосын мәкең айтты мәкең ол жақсырмайды өзі қазақстанда сынап жатса сен қашан бұл қазақстанда болдың қашан шымкентке бардың қашан Таразға бардың деді, қашан Қызылордаға бардың сен? Неге қанда, көптен бір бармаған да сен, бізде дейді. Самолетпен барған дейді. Самолетпен барған. Бізде қай жолдар сен. Кез келген жаққа барсаң, Талдықорғаннан, оу, Ақтөбеге дейін жолдар жақсы дейді. Жолдар жақсы, иә. Иә, бірақ деді, егер жолмен алсақ, біздің жолдарымыз одан жақсы болуы мүмкін деді. Бірақ бізге не жетіспейді деді. Жетіспейтін нәрсе, әр 50 км сайын, 100 км сайынға сенің тамақтанатын жерің, кіретін жаңағы нең әжетханаң, намаз оқитын жерің, бензин құятын жерің, кофе алатын жерің, сонда жер жоқ деді да? Дұрыс айтасыз. Сонда бүйтіп қарап отырсаң, Түркияның жолдары жайлы болуының себебінде мемлекеттің қатысы жоқ. Мемлекет негізі жұмыс істеп қойған ол жерде. Біздің даже Қазақстанның, біздің қазақ үкіметі анаған қараған әлдемелеп жасап қойған болуы мүмкін. Егер таза жолдың сапасын есептейтін болсаң.
Ал жолдун сапасымен бизде проблема жок, бирок бизде негизи кайдан проблема болуп отур? Сол туалеттерди, тамак ишетин, демалатын жерлерди болмой. Адамдын жагдайын жасоо. Сол жолдун боюндагы. А он мемлекет жасамайды го. Мемлекет туалет сокпойт, мемлекет жумуп туалет сокмойт го. Кәсіпкерлер. Оны кәсіпкер істейді да. Енді қараңыз аға, енді бұл жердегі өткенде әдемілеп айтып бердіңіз ғой, түнімен жаңағы су құйып, азында су болмай қалды деген жаңағы история бар ғой жаңағы. Көп адам есіген шығар. Бұл жердегі айтайын деген нәрсем, әр адамдар көбісі осындай ұлы идеяларды басына сіңіріп алады да, в итоге бізде Тинькофф жақсы айтқан. Все талантливые люди говорится за большими идеями, поэтому нам трубы чинят идиоты дейді. Труба істейтін адамдан бәрі ақымақ болуының себебі, көп адамдар ұл идеяның артынан кетіп қалады да, бұл жарайды, адам өзіне лайық саналады ғой. Бірақ осының кесірінен біздегі қарапайым туалет, қарапайым басқа кафе, ресторан, сервис деген нәрселерді қалқып жатыр. Неге? Өйткені адамдар тек қана ұл нәрсенің артынан жүгіріп деп ойлайды да, хотя мынау тәжірибе болса ғой. Бұл жерде дұрыс айтасыз жігіттер. Бұл жерде мындай бір да, біздің Төле би бабамыз айтқан ғой. Білейді. Қарап отырғанша бір іске жарап отыр дейді. Иә. Жарап отыру, іске жарау керек қой, мысалы айтады Азамат дейді мысалы, іске жарады дейді мысалы. Ол міндетті емес, әркім өзінің шамасына қарай мысалы. Бірақ бұл жерде бірақ мәселе болу керек та, абай айтып отыр ғой, қазаққа күзетші болу деген ұғым бар. Күзетші дегеніміз ол бәріне қарай, жолына, әжетханасына, сервисіне, түсінесіз бе? Күзет деген былай көзі. Мысалы, сен күзет деген нәрсе, мысалы, сен бір складты күзетсең, сол складтың заттардың бәрін аман болуын қарайсың да қадағалайсың. Сырттан жау кіргізбейсің, іштен жау кіргізбейсің, тышқаннан қорқасың, бәрінен қорқасың, судан қорқасың, күннен қорқасың. Сол міне күзетші деген сол. Күзетші деген сөз не? Халықтың қамын ойлау деген сөз. Ол жерде әркім өзінің қабілетіне қарай еңбек етеді. Біреу әжетхана салуы мүмкін, біреу жаңағы развилка салуы мүмкін, біреу мысалы Жапонияда сияқты мысалы 3-4 қабатты жолдар салуы мүмкін. Сал. Жоқ, оны мемлекет соғады ғой. Оны мемлекет істейді ғой, заказчик мемлекет ғой, адам өзі былайша құрылысшы ғана болды. Енді бұл мәселе де мындай бір мәселе, бұл жерде мындай мәселе. Мемлекеттің басындағы адамдар да тура осындай интенцияда болу керек. Сол кезде олар мысалы араласпайды да, сен қолынан қақпайды, ей, халыққа пайдасы тиіп отыр ғой дейді, түсінесіз бе? Яғни біз барлығымыз бір кемедеміз. Кемеде болғаннан кейін Толстой айтады, кеменің дейді аман қалу үшін дейді кемеде отырғанда бір жаққа қарай есу керек дейді. Егер мысалы жарақса сен жаның ашиды, сен басқа адам, мемлекеттің үстінде отырған адам басқа жаққа есетті. Не болады? Корабль, яғни қайық орнынан жылжымайды. Сонда мен өзім ойлаймын, бұл жердегі мемлекеттің басындағы адамда, чиновникті, министрді, президентті, сізді, кәсіпкерді, оның бәрі кеше қазақтың отбасында өскен балалар ғой. Сол балаларды дұрыста тәрбиелесек мысалы, жаңағыдай бай болсаң халқыңа пайдаң тисін, батыр болсаң найзаң тисін деп тәрбиелесек, проблема шешіледі да, тез шешіледі. Сосын ең басты нәрсе, мысалы Илон Маскты алып қояйық, Илон Маск неге дамыды? Неге ол осындай деңгейге жетті дегенде, ол бір ғана жаңағыдай американ ұлтын немесе Канаданың немесе өзінің жаңағы Австралия туды ма, қайда туды өзі? Юарда туды. Оның қамын ойлаған жоқ қой. Ол тіпті бекке, ол адам затты қалай мен мұнай мен газдан құтқарамын деген идеямен ауырған ғой. Жоқ, қараңызшы, мен бұл сіздің негізде, мен неге бұл істеп отырмыз, біздің негізі бағдарлама өзі сугубо практикалық не ғой. Жалпы бұл ешқандай дауа жоқ. Илон Масктікі басқанда ол енді әлемде санасаңыз 10-20 адам шығады ондай. Стив Джобс шығады, оның деңгейінде адамдар, жаңағы Безос дегендей. Ол енді 8 миллиард адамнан ондай шығу еді не ғой, енді бір ғажап нәрсе емес қой, арасында бір шығады. Иә, ол кезінде Вавилон соққан адам, қазір Вавилон соққан адам жоқ. То есть Илон Маск соққан адам, Илон Маск қарағанда Вавилон деген адамның әлдеқайда мықты болуы мүмкін. Бірақ мынаны айтқым келеді аға, біздегі жаңағы неге байланысты. Мысалы Абайдың қара сөздерін алатын болсақ, жаңағы айтады ғой, қазақтың осындай сорлап жүрмін себебі бұл істері жұмысы жоқ дейді. Анау бір үлкен арманының жоқтығынан деп астына айтты да, осы бір қарапайым мынаны айтып сұрағым келіп отыр, өйткені сіз әдемі аштыңыз осы жерінеші. Анау егіннің ебін сауданың тегін үйреніп ойлап мал ізде, адал болбай. Осы жерде егіннің ебі деген нәрсені біз өткенде де аштық, осы бір сіз керемет аштыңыз, соны айтып беріңізші. Неге егін? Егін деген былай, мынау малдың мәні сауданың сәні деп айтасыз да болды ғой негізі. Иә, мысалы былай ғой, мысалы қазақ 31-ші жылы неге қырылып қалды? Өйткені біз өзі қазақ өзі айтады. Малдың сүмесін емет дейді, малдың сүмесін емет дегеніміз малшылықпен айналысу, иә. Екінші жаңағы жердің сүмесін емеу егіншілік. Сонда қарасаңыздар, егін еккен отырықшылықпен айналысқан мысалы ұлттар қырылған жоқ. Мысалы өзбектерді алып барайық мысалы, иә. Сол бау-бақша ешкім тартып алмайды мысалы отырықшылық. Ал малмен айналысқан адам малын тартып алады мысалы, қазақ қырылып қалды.
Сонда қарасаңыздар, бұл көшпелі жаңағы өркениеттің де шарықтаған кездері болған. Болған, бірақ заман бір орында тұрмайды да, заман өзгеріп отырады. Сонда қазақ айтады, өгіз аттай желмейді, заман қайтып келмейді дейсіз бе? Кезінде болған Шыңғыс ханның, Аттиланың заманында, мысалы, көшпелер бүкіл әлемнің картасын жасағаны мәлім нәрсе. Бірақ енді заман өзгеріп кетті, технология пайда болды, технология отырықшы елдерден шықты. Енді сонда абай айтып отыр, енді бізге дейді сол құр мақтана бермей, бізге де сол технологияны меңгеру керек дейді. Меңгеру керек, неге? Өйткені мынау отаршылықтан шығу үшін орыстың ғылымын меңгеріп, сол өз бидайын өзіне қорып беріп, солармен теңесіп барып қана біз шығамыз деп отыр ғой. Әдемі айтты. Айта салған ғой, егіннің ебі деген құрдебі екі ауыз сөз, бір ауыз сөз, бірақ артында осыны жатыр десе. Отырықшылық жа, отырықшылық мәдениет. Өйткені бізді мысалы отырықшылар басып алды ғой, көшпелілерді. Мысалы жалаң найзамен, мысалы шиті мылтықпен, мысалы сен пушкаға қарсы шыға алмайсың, анық қой. Абай көріп отыр, отырықшыл мәдениеттің үстемдік заманы келді. Сонда абай айтады, егіннің ебін, сауданың тегін үйреніп оқып мал ізде дейді, қарасаң. Мал ізде деп отыр. Өйткені абай би деп айтады ғой жаңағыдай. Әуелі қолдан келсе дейді, өнер ғылым іздейік. Ең болмаса кеттің ғой, мал бағалмай дейді да. Сонда мал бағу дегеніміз мынау, бірінші өнер, екінші орында ғылым, үшінші орында мал дейді да. Аға, осы жаңа өнер деген айтасыз, өнер деген нәрсе жаңа хүнер деген әдемі шықты. Негізі мысалы қараңыз, қабілет қой, шешендік деген бар да. Шешендік ол білім керек. Шешендікке білім керек. Енді сіз білім аласыз ғой. Сіз білім алған кезде сіз уже шешендікті өнер деңгейіне көтересіз. Қабілет деңгейінде. Сонда шешендік искусство ғой. Сонда мысалы сіз жай ғана шешен болуыңыз мүмкін да, жай ғана шешен. Әйтеуір шешенсіз, біліміңіз бар, ғылым алғансыз, мысалы шешен. Ал енді шешендікті өнер деңгейіне көтеру, искусство. Сонда абай айтады, әуелі қолдан келсе өнер дейді. Білімнің қолданылған түрі ғой, білімнің шарықтау шегі ол. Қолданған түрі. Қолданған түрі өнер ол, сіз бе? Өнер арабшасында. Қабілет. Иә, қабілет. Сонда абай айтады, ең құрмаса дейді, ең құрып кеткенде дейді, сен мал табуың керек қой дейді. Абай мысалы адамға айналысатын мамандықтардың несін ұсынып отыр. Иерархиясын. Иерархиясын ұсынып отыр, соның ең биігінде өнер тұр. Одан кейін ғылым тұр. Одан кейін мал табу тұр. Сондан, көрдіңіз бе? Сондан біз қарап отырсаңыздар, мысалы бір мұғалім бар, мысалы білімді, дәріс оқиды, бірақ өнер деңгейінде емес. Жаттабаған айтады. Өйткені өнер деңгейінде болса, оны мысалы қараңызшы, айталық маркетинг пәнінен профессор адам. Егер оны өнер деңгейінде білетін болса, ол адамның бір сағаты уже $5000, $10000 корпорация, компаниялар кеп ақыл сұрау керек еді ғой. Өйткені оны қолдана алады. Дұрыс айтасыз. А егер оны қолданып отыр, өнер деген осы емес пе? Өнер деген сол. То есть ана білімді қолдана алу. Мейірбек мырза өнер беріп жүрген ғой біздің интернет маркетинг. Өнер деген сөздің негізінде былай, мысалы мынау не шықты ғой, мысалы бидай. Бидай ба? Топыраққа түсе ме? Енді біраз жатады. Ол өну үшін, назар аударыңыздар, өну үшін жел керек, дымқыл керек, ылғал керек және күннің көзі керек. Осы үш шарт қосылғанда бидай өне бастайды да. Өнеді ол, сөз бе? Бидай өсет ол, сөз бе? Ол өнерін. Соны мен өзім ойлаймын, қазақтың сөзі кереметті, өнетін істейді. Абай айтады, өнімсіз іске шепше бер дейді. Қазақтар. Қылжақтап келер сөздері, шошқатқор сөздері, заман ақыр жастары деген өлең бар, сонда өнімсіз іске шепше бер дейді. Өнімсіз. Сонда негіз өнімсіз істеген не енді? Сонда абай би дейді, қараңыздар. Түбінде Баян Денбек егін салған. Ох. Мақсаты жаңағыда технологияны қолдан деп тұр. Түбінде Баян Денбек егін салған. Жасынан оқып білім алған. Би болған, болыс болған өнер емес. Еңбектің бұдан өзге бәрі жалған дейді. Сөз бе? Яғни сол кездегі абай көріп отыр жаңағыдай. Малын салып, болыс дейді, бір малын салып, арын сатып, болыс болады дейді да. Ол сатып алды ғой. Содан кейін екінші жылы сол ақшасын шығару болды. Сол жаңағы жұмсаған ақшасын қайтаруға кетеді дейді жаңағы. Үшінші жылы қалай болыстықтан түсіп қалмаймын деп соған бүкіл күш қуатын жұмсайды дейді, сөз бе? Сонда қазір қоғам сол кезден өзгермеген ғой, көрдіңіз бе? Сонда бұл өнер емес дейді. Мысалы қазіргі кездегі біздің мысалы ата-аналарымыз бәрі анау не дейді,
балам тез жетістікке жетсін дейді, көзбен көріп отыр ғой. Мысалы, ол көзбен көріп отыр, реально. Мысалы, біз көзбен көрген нәрсені дәріптейміз ғой, абай айтады, көзінен басқа ой жоқ, әдеті надан адамның дейді. Ол надандық дейді. Мысалы, ой, ана депутат болыпты, табысқа жетіп отыр, мен балам депутат болсын немесе, ана балам әнші болыпты, ол депутат табысқа жетіп отыр, әнші болсын. Ол надандық, түсінесіз бе? Надандық ол. Абай айтады, көзінен басқа ой жоқ, әдеті надан адамның. Ал шын мәнінде мына көзбен емес, жүрек көзбен қарағанда адам баласының өнерлі болғанын қалау керек қой. Сонда неге? Қолдан іс келетін. Өйткені өнер дейді. Абай айтады, ғылым, білім, өнер ол өзі дүние, өзі мал деп отыр ғой. Автоматически болды. Қарашаға, мысалы үшін сен ракты емдей алатын Қазақстандағы топовой жаңағы маммолог болса, бір онколог болатын болсаң, саған онсыз да ақша келеді. Өзі келеді. Сонда енді қараңыздар, сонда абай айтады ғой. Мал дейді. Мақтан, ғизат, құрметтің соңына адам түсіп, соңына түсіп табыны біздесе дейді. Тапса да, таппаса да адамшылығынан айырылады дейді. Адамшылығынан айырылады. Айырылады. Егер дейді, мал, мақтан, ғизат, құрмет адамды өздеп тапса, адамшылығынан айырылмайды. Қайта ол үшеуі оның адамшылығына көрік болады дейді. Негізі әдемі сұхбат болды. Рахмет. Алла разы болсын. Омараға келгеніңізге рахмет. Көрермендер, жалпы осылай қонақ шақырып, 5 адаммен өтсек қалай болатын, өздеріңіздің пікірлеріңізді комментарияға жазып кетіңіздер. Қуаныш мырза, айтатыныңыз бар ма бүгін тақырып қатысты? Жалпы, маған ұнады. Иә, мен ойлаймын, біздегі біз кейде осындай бір танымай жатамыз, не қылмай жатамыз, бірақ өткенде де Омар ағамен сөйлесіп, осы нәрсеге тұрша мұтабық дейді, орта тақырыпқа келгенбіз. Ана Абайды біз кейде ана жақсы бір ғой, Абай қазаққа ескіргенде Абай ескіреді дегендей, Абайдың егер кітабы әлі актуальный болатын болса, кеше ғана бір жігіт, кәсіпкер жігіт бір. Сонда жаңағы саудасы қалағанда кеме тұр екен да, сонда бір Абайдың қаражағын айттым ғой, саған дейін саудамды 10 миллионға жеткізгім келеді дейді да, сосын алдында оқып бердім. Сені Құдайдан мал тілейді дедім, жаңағы ақша, айтып оқып бере жатырмын ғой жаңағыдай. Сонда анау, сенде 10 миллион жатыр дейді, 10 миллион алатын сен просто қуатың да бар. Сен просто ғылымды оқымайсың, сен білімді тапса шебедім, анау адамға жаман отырды да. Айттым да, демекке әлі Абайға біз мұқтажбыз, бірақ Абайдың тек қана андай бір пәлсапи жемесе, тек қана бір андай бір несі емес, осы бір дүниелік бизнес жағынан да үлкен Абай тіршіліктің сырлары. Абай енді бай болған адам, ол кәсіпкер болған адам, хоч не хоч, ол табиғатында жаңағыдай бір дүниесі болған, несі болған. Сондықтан мен ойлаймын, осындай Омар ағаларымыз сияқты адамдармен ақылдасып тұру керемет болды. Жалпы мен өзім мұнда жақсы көрген нәрсе, жаңағы егіннің ебін, сауданың тегін, үйреніп ойлап мал ізде деген біздің осы алдыңғы 10-20 жылда қазақ халқына келетін девиз деп ойлаймын мен. Қазақты алып қалды. Өйткені Абайды сол жазған 1880 жылы өзінің 8 аяғында жазған ғой, соны тыңдамаған кесенінен 1931 жылдары ашыршылыққа ұшырадық. Егер тыңдағанда бәлкі де олай болмайтын еді, болған іс болды. Енді келесі жыл болмас үшін егіннің ебін, шыныменде қазіргі интернет маркетинг болсын, жаңада шығып жатқан технология, мына қазір YouTube-тың өзі, шығуының өзі бұл егіннің ебі. Бұл өйткені біз отырып кабинетте отырып, мен өзім мұғалім болған адам, тақтада отырып сабақ берсе маған ешкім қумайды ғой, жүре беремін ғой мен. Бірақ осында неге келіп, заманның өзгерісіне аяқ басу деген керемет деп ойлаймын, Омар аға алғысын білдіремін. Ескендір мырза, айтатын қосатыныңыз? Өте активті болды бүгін бұл кісі. Әшіндегі Ескендір мырза қатты ұқсадыңыз, соған байланысты бір мүмкін бір қорытындылап бір неңіз? Андай бір ой келіп отырды, енді үнемі келеді осы ой. Ешкім өзінің тарихын немесе дәстүрін жаман демейді. Бәрі сызған кезде андай білмеймін, бәрі андай ғой, тікелей бір пайғамбардың ұрпағы сияқты сызады ғой. Біздің өткен шақта кім болғанымыз, қандай болғанымыз маңызды, бірақ қазір кім екеніміз және болашақта кім болатынымыз маңыздырақ сияқты. Соған жұмыс істеу керек деп ойлаймын. Құлан мырза, жалпы бай болу деген тақырып қозғалды ғой, бірақ бай болу үшін бір жұмыс керек сияқты. Сонда Абайдың бір сөзімен бітіргім келіп тұр. Жұмысы жоқтық, қарны тоқтық қаздырар адам баласын. Ой, бай мынау кісі. Мен ағам неғып отыр едім, энергиясы неғып отыр. Өзім өзі шығып отырмын. Бесінші класта жаттағанда сен шығып отырған көрдіңіз ба? Сен шығып отыр ана. Анау кезінде, кешіңіз, айтып басын. Сол сөзбен бітірмін келіп тұр, қуанышымыз бол. Виктор Андреев деген бар да, мен шаңғы спортын жақсы көремін ше. Виктор Андреев деген комментатор ғой. Ана көрсеңіздер, евроспорттағы бір әдемі сүндіретші, слалом не екенін, Линдси Волл, Микаэль Шифрин, Лара Гуттың адамдар жаңағы, Венди Холдының адамдарды маған неғып әдемілеп түсіндіріп береді да жаңағы. Мен жаңа шаңғыны өзім қатты аяғым ауыртып алғаннан кейін қазір көре алмаймын, бірақ сондай ләззат аламын, әр жарысты кубок мейрамын көріп отырамын да. Сол сияқты жаңағыдай Андреев қалай шаңғы спортын неғып қалған сияқты, осы Омар жайлы ағамыз көрдің ба, ана адамды оятып жіберіп отыр ғой, ішіндегі генетический кодтар оянып отырған адам. Аға, бір соңғы сөзіңізді айтып жіберсеңіз. Енді мен өзім ойлап отырмын, мынау біздің осы Абайдың төңірегінде ғой енді. Мен өзім ойлаймын, осы Абайды біз кәдімгідей
өмірде қолданатын уақыт келді деп ойлаймын. Өмірде қолдану керек те, мысалы, өйткен Абайдың да негізгі мақсаты осы болған. Сосын Абайдың негізгі мына арнаған өзінің еңбегі ол Абай айтады, мен жазбаймын өлең дермек үшін, жоқ барды ертегін термек үшін. Көкірегі сезімді дейді. Тіл орамды бердім үлгі жастарға бермек үшін дейді. Сонда Абай ол мына бір неге арналмағанда бұны көпшілікке. Негізі, осы сұрақты қойын деп мәкеш, ұялдым осы сұрақты. Абай көпшілікке арналған ба деп. Арналмаған. Бұл негізі мына хауасқа арналған ғой. Біз мына ғылымда бөлінеді. Хауас авам дейді. Бұл хауасқа арналған ғой. Авам деген не ғой? Жалпы деген. Көпшілік, жалпы деген. Сонда Абай айтады ғой. Бұл қалай көкірегі ғой, қалай дейсіз? Көкірегі. Жастарға сенген ғой сонда, иә? Иә, көкірегі сезімді болу керек дейді. Қара, көкірегі сезім, сезім бар. Яғни мен жүрек көз ашық адамдарға арналған бұл. Көкірегі сезім тіл орамды дейді. Ту, сөйлей алатын инфобизнес. Тіл орамды деген былай. Мысалы, мынау сиыр бар, сиыр жапырақты жегенде тілімен орап жейді. Иә. Сол сияқты мына адамдар бар, түсінеді идеяны, түсінеді, бірақ жетсе алмайды да. Тіл ала алмайды оны. Иә. Тіл байлығы жетпейді. Иә. Сонда Абай айтып отыр. Тілі орамды дейді. Көкірегі ояу, иә? Көкірегі ояу, тілі орамды. Үшінші? Бердім үлгі жастарға бермек үшін. Жаздым үлгі жастарға бермек үшін. Сонда Абай өзі айтып отыр, мен бұл өлеңді кімге арнадым дейді? Көз ашық, көкірегі ояу жастарға. Өйткені мынау көз ашық, көкірегі ояу адамның бір айырмашылығы, бұл хайуан сияқты өмір сүрмейді, сөз бе? Бұл өзінің жанының, жаны үшін өмір сүреді, ал жан оған азық керек. Жан үш сұрақ қоямыз біз жанымызға дейді. Шәкәрім айтады, Құдайды білгің келсе, ең әуелі жанды біл. Ең керекті үш сұрақпен жан құлағын бірақ қой. Келдім қайдан, қайтсем пайдам, өлген соң не боламын дейді. Сонда қарап отырсаңыздар, біздің жанымыздың пайдасы не дегенде, жанымыздың пайдасы ол мынау жақсылық жасау екен ғой. Жақсылық жасау. Ол бизнесмен болсын, ол ғалым болсын, ол спортшы болсын, ол қалай да бір жаңағы өзіне жан өзіне азық алғысы келеді да. Азық. Соның азығы Шәкәрім айтады, оның азығы жұдан дейді да. Жұдан. Сонда мен өзім ойлаймын, осы біздің жігіттердің осы кәсіп саласында жүрген жігіттердің осы Абайға оралуы, бұл Абайдың және армандап кеткен мақсаттарының, армандарының кішкене болса да орындалуы ғой деп ойлаймын. Өйткені Абай армандады ғой. Өйткені Абайдың негізгі проблемасы, Абайды ешкім тыңдаған жоқ сөз бұл кезде. Абай айтады, моласындай бақсының жалғыз қалдым тапшым дейді. Ана бақсыларды мұсылман зиратынан бөлек жерлейді екен ғой. Қоспайды екен. Өйткені олар ана тәңірлік. Тәңіршілік. Сонда моласындай бақсының жалғыз қалдым тапшым дейді. Абай жалғыз қалды. Бірақ Абай айтты ғой, ең соңында Абай Вабангке барды. Абай айтты, енді не істеймін мен дейді. Ей, не де болса жаза берейін дейді де. Біреу керек деп тапса, алса алсын дейді. Ала ма, алмай ма, ол да мені қызықтырмай. Алса алсын дейді. Алмаса өз сөзін өзімдікі дедім де, ақыры осыған байладым дейді. Сонда қарасаңыздар, міне сезімді адам ол өзі үшін оттаған хайуан сияқты емес. Ол малым жаным садағасы, жаным арым садағасы деп өмір сүретін, иә, жастардың легі келу керек қой. Бүкіл қоғамдық орындарға келу керек. Аға, егер бір көрермен осы жерге дейін, егер бұл контент ауыр болды, осы жерге дейін көрген болса, мәке ойлаймын, сіздің көрермендеріңіз көкірегі бар, ояу. Каналдың аты Қуаныш Шомбай ғой, мүмкін Қуаныш Шомбай деп. Алла разы болсын. Өткендегі біз әр не сайын сыйлық беріп отырамыз, иә? Өткендегі бағдарламада айтылған сыйлықтардың бәрін төменге Жәнібек мырза өзі әдемілеп жазып қояды. Сол кісілер жеңімпаз. Беретініңіз бар ма бүгін? Бүгін Омар ағам кітап бар ма? Кітапты қайдан алсақ болсын кітаптарыңызды? Мен жаңағы Instagram жиімде тұр. Осы Алматыда сатылып жатыр. Махаббатсыз дүние дос деген мен жаңа бір кітап шығардым. Сосын Харекет кітап шығар. Харекетте бар осы Алматыда. Бетеге қараңыз. Мен бұл арнайы сұрап отырмын. Мен Омар ағамның 10 кітабын сатып аламын. Омар аға осы жерде болса, көреміз, бұйырса, болмаса ол да мәселе не дейміз. Бір қол автографын етіп жамызда барып, құдай сақтап, автографын қойғызамыз. 10 адамға Омар ағаның автографы бар. Может быть, өзімізде кітап қоямыз, көреміз енді. Берейік. Кімге береміз, мәке? Шарт қандай болады? Қандай шарт болсын Омар аға? Абайдың мысалы мынау несі бар ғой, жаңағы кәсіпкерлік туралы жаңағы айтқан 10-шы қара сөз ғой. Иә. Сол 10-шы қара сөзіне жақсы бір талдау жасаған адамға беру керек. Иә, бір ойын айтса, иә, ойын айтса, түсінгенін, сол өмірде қалай қолданды. Құдайдан мал тілейсіндер, баланың не үшін тілейсіндер. Соған өйткені қазір қазаққа
өте актуалды. Қазір қазақтардың басын немен ауырады деген кезде, олар балалары бар да, балаларын қалай тәрбиелейміз? Не үшін тәрбиелейміз деген сұраққа жауап іздеуде қазір қазақ. Ошым шарт Абайдың 10-шы қара сөзіне өзіңіздің деңгейіңізде талдау жасаңыз Инстаграмда. Мынау төмендегі хэштегпен атмешетесіз. Арасындағы несіне может быть көреміз қалай болатын. Может быть қараңыз. Пока олардың арасынан қоңшымыз. Солардың арасынан жаңағы 10 адам таңдап аламыз, иә. Сол 10 адамға жаңағы Омарғаның кітабын береміз. Одан басымен. Иә. И және де бизнес симфония кітабын қосып береміз. Екеуі бір логичный болады деп ойлаймын. Мына жақта несі бар, мына жақта амалы бар, иә. Иә, әдемі болады несі бойынша. Бұл 10 кітап, 20 кітап мәке, одан артық неге не береміз? Мырзалар, рахмет. Алла разы болсын. Омар аға, сіз Стамбулдан келіп осылай бағдарламамызға қатысқаныңыз үшін, жастармен осындай керемет біліміңізді бөліскеніңіз үшін сізге көп алғыс білдіреміз. Аман болыңыз, деніңіз сау болсын, қайда жүрсеңіз де, әрқашан сізді көруге қуаныштымыз.